Кеш шарық қадырлы көрермендер, жүрекке жылылық, көңілге қуаныш сыйлайтын көктемнің шуақты мерекесінде өздеріңізбен жүздескенімізге өте қуаныштымыз. Осынау ерекше мерам бұл 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні. Асыл әжелер мен аяулы аналарымызды, ару қыздарды төл мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Мен қазақ қыздарына қайран қалам, жанары жаны жаздай жайраңдаған. Қыз өссе елдің көркі деген сөзді қапсыз қалай айтқан қайран бабам. Намысын бермеу үшін жатқа қолдан, арулар аз болдыма атқа қонған. Көңілде қалғансыз бар өткен күннен, өмірде қалған із бар ақтабаннан. Тарихта өн бойына өнегесі дарыған даналығымен дараланған әзиз аналар, ару қыздар аз болмаған. Ел басына күн туып, аспанына қара бұлт үйілген алмағай уақытта да батыр қыздарымыз ерлермен қатар атқа қонып, алдыңғы шептен көрінді. Олар замана көшінің бағыт-бағдарын ерте, өмір ағымының бет алысын, тіршілік тынысының өзгерістерін тап басып танып, іштен сырттан келетін жаулардың да бетін қайтарған. Елдің тұтастығы мен бірлігі жолында аяусыз тер төккен. Тәуелсіздіктің тәй-тәй басқан тұсында егемендіктің елең алаң жылдарында аналарымыз аянып қалмады. Елде жұмыссыздық пен кедейшілік белең алған тұста олар ала дорбасын арқалап үйдің де түздің де шаруасын қатар дөңгелетті. Аналарымыздың, аруларымыздың ерік жігері күш қайраты елдік істердің ұйымдастырылуына ұйытқы болды. Алдыма тосқан әкеп бара салды, көрмедім сізді ешбір жанашарды. Қазақтың қыза танған бір кездері, сүйімін мәңгілікке анашымды. Сездірген махаббаттың күш ағынын, сездірмей жүрер маған құсам оңын. Бірі анам, бірі жарым, бірі қазым, сүйемін қазағымның үш аруын. Бірі анам, бірі жарым, бірі қазым, сүйемін қазағымның үш аруын. Шуаққа бөлеп жүрген жан жағымды, орындап менің барлық арманымды. Кеше қыз бүгін келін шаңыраққа, сүйімін жүрегіме жан жарымды. Сездірген махаббаттың күш ағынын, сездірмей жүрер маған құсам оңын. Бірі анам, бірі жарым, бірі қазым, сүйемін қазағымның үш аруын. Бірі анам, бірі жарым, бірі қазым, сүйемін қазағымның үш аруын. Шолпандай жаққан менің жұлдызымды, қылықты тәтті күлкі қырмыз үнді. Өмірдің мәні дөзі бәрі дөзі, сүйімін еркелеті гүл қазымды. Сездірген махаббаттың күш ағынын, сездірмей жүрер маған құсам оңын. Бір анам, бір жарым, бір қызым, сүйімін қазағымның үш аруын. Бірі анам, бірі жарым, бірі қазым, сүйімін қазағымның үш аруын.
қазағымның үш аруы. Бүгінгі мерекелі хабарымызға нәзік болмысын сақтап ақ өз ісінің мұқты маманы болып танылған қоғамның бел ортасында жүріп, ел мен жердің дамуына айрықша үлес қосып жүрген жан келіп отыр. Мемлекетіміздегі ең жауапты қызметтерді ер азаматтармен бірге айық тіресіп, абыроймен атқарып жүрген жандар бүгін құрметті қонағымыз. Жүректі де білекті нәзік жандар темірдей тәртіпті талап ететін жауапты қызметті қалай атқарып жүр. Бүгінгі мерекелі хабарымызда міндетін мүлтіксіз орындап, көзсіз ерліктің үлгісін көрсетіп келе жатқан арулармен әдемі әңгіме салиқалы сұхбат құрамыз. Ойланып, ой жүгіртіп, әлемге кең барсам да, қай өлкеге, қай елге мен бүкпесіз білетінім бірақ ұғым тірегі тіршіліктің әйелдерім. Әрине, әйел ана тіршіліктің темірқазығы, отбасының жүрегі, алтын діңгегі. Бүгінгі мерекелі хабарымыздың қонағы еңбек жолының 15 жылын прокуратура саласында қызмет етуге арнаған Батыс Қазақстан облысы прокурорының аға көмекшісі Динара Есболатқызы Нұрсұлтанова. Динара Есболатқызы, қош келдіңіз, мереке құтты болсын. Енді бала күнімізде барша қыз баласы сұлулыққа тамсанып қуыршақ ойнап өсеміз ғой. Ал өзіңіз барша нәзік жанды арасынан суырылып шығып осындай қатаң тәртіп, заң билеген салаға келдіңіз. Осы бір саланы таңдау ңызға не себеп болды? Рахмет, сізді де құттықтаймын. Бұл салаға енді тікелей біреулерде мысалы жанұясында бұрыннан да бір заңгер мамандығын таңдап келе жатырған болса, бізде ондай болған жоқ. Бізде мен үйде екі қызбыз, мен үлкенімін. Оның қалай кішкентай кезімнен, яғни біреуді қорғап өсу, біреуге көмек беру, өзім тәртіпті болу, өзім үлгілі болу деген сияқты қағидаларға ұстанғаннан кейін шығар, бір өзіме бір сай мамандықты іздедім. Сол кезде енді өзіме бір ұнағаны, қай жерде бір қатаң тәртіп бар, қай жерде барлығы өзінің кезегімен, тәртібімен жүреді деген сияқты бір мамандықтағын таңдағанымда осы заңгер мамандығын өзіме жақын деп білдім. Енді ол кезде кішкентай кезімізде енді прокурор, судья, нотариус деген сияқты мамандықтар болды. Оны дәл қайсысы екен болған жоқ, әйтеуір бір заңгер болатынымды өзім түсіндім және соған баруға тырыстым. Өзім яғни сол оқуға тамамдап, сол оқуды оқып, осы прокуратура саласына жоғары оқу орнын бітіргеннен кейін таңдап түстік сол кезде. Сол өзімнің қалай айтсам екен, өзім ішіндегі бір жан қалауымызбен келген мамандығым шығар. Динара Есболатқызы, енді прокурорлық қадағалау деген тек тексеруден тұрмайды ғой. Заң бұзушылықтарды жою, олардың алдын алу, кінәлі тұлғаларды жауапқа тарту, бұзылған құқықты қалпына келтіру бойынша жұмыстанасыздар. Осы мемлекеттік саланың дербес бөлімі прокурорлық қадағалау қызметі жөнінде кеңірек айтсаңыз. Прокурордың мамандығы көбінесе барлығы, яғни карательный жағынан сипаттайды ғой, тек қана тексеру жүргізіп, біреуді жауапкершілікке тартып, сол сияқты бір тек салдарымен күресетті ойлап қалады ғой. Иә, ол негізінен түбінде енді сыртынан солай көрінгенмен, оның ішінде үлкен бір ауқымды шаруа жатырған. Прокурордың қызметі, яғни ол барлығының үстінен қадағалайды әрине. Енді ол қалай айтсам екен, жаңағы барлық органдардың дұрыс үйлесімді бір бағытта жүруіне ықпалын тигізу керек. Сондықтан басты мақсат жазалау емес дейсіз ғой? Жазалау емес, иә, соны айтайын дегенім. Және жазалау емес, келесіде біз көрсеткен жаңа құқық бұзушылықтарды болдырмау, оған жол бермеу деген сияқты. Сол салада негізгі басты бағытымыз сол. Және барлық органдарды, бізге қатысты органдарды, құқық қорғау органдарын үйлестіру жұмысын бір бағытта, бір яғни саясат ұстану деген сияқты, сол бағытта жұмыс жасаймыз. Иә, қазір өз салаңыздың білікті маманысыз, алайда кез келген салаға ең алғаш жас маман болып келген кезде қиынға соғатын бір көлеңкелі тұстары болады ғой. Жалпы осындай бір тәртіпке бағынған, осындай бір қатал сала барша нәзік жандарға, әйел затына қиындық тудыратын тұстары қандай? Қайсы деп айтар едіңіз? Қайсы деп айтар болсам, әрине кемшілігі де бар, әр мамандықтың кемшілігі де бар, артықшылығы бар деп ойлаймын. Оны ол заңдылық қой, әр нәрсенің өзінің бір артықшылығы мен кемшілігі болады. Енді мен ойлаймын, ол
кемшілігін іздесе, әр адам ол кемшілікті табады. Ал кемшіліксіз, яғни өзінің оң көз қарасымен қарасаң, әр нәрседен бір сабақ үйренесің. Кемшілік дегенде енді көп, қалай айтсам екен енді, оқуда оқыған нәрсеңмен жаңа тәжірибеде ол мүлдем басқа. Адам баласы енді соған қалай... Иә, тәжірибе жүзінде басқа, иә, оқу жүргенде, иә, теория жүргенде, сондықтан оны ұштастыра білу, үйлестіру білу барлығы ол адамның өзіне байланысты деп ойлаймын. Енді қиындықтар дегенде, енді ондай қиындықпен кездестім деп көп айта алмаймын. Енді өзім тәртіпті жаңа айтқандай, тәртіпті мен жақсы көретіндіктен, мен өз жұмысымды басынан бастап аяғына дейін жасауға тырысатын едім. Адами қарым-қатынас ең бастысы. Сол барлығы дұрыс деңгейде болса, бәрі де қолынан келеді деп ойлаймын. Динара Есболатқызы, енді жаңа сөз басында айттыңыз ғой, әулетте де, тіпті отбасында да бұл саланы менен басқа ешкім таңдаған жоқ деп. Дәл емін, дәл прокуратур саласы таңдалған жоқ, енді кішкене заңгерлікке жақын болды. Келесі сұрағымыз, тура биде туған жоқ дейді ғой. Қанша дегенмен осындай лауазымды қызметте еңбек етесіз, туған туыс жақын жуық тарапынан кеде бір көмек сұрап, бола ма ондай жағдай қызметіңізге қатысты? Мен қалай жауап берсем екен, болғанда көмек емес, менен көбінесе бұл жерде қалай болады, дұрыс жолы қандай, ақыл кеңес сұрайды. Ал өзімнің қалай мінезіме байланысты, менің шыны керек, енді туған туысқандарым, бұл осы жерден көмектесіп берші әлде деп сұрап көрмепті. Енді шыны керек, олар тек қана қалай болады, заң бойынша, құжат бойынша осы дұрыс па деп кеңес сұрағандар енді болды. Бірақ қалай мінезіме байланысты ешкім сұрап көрмепті. Тікелей енді олай істеп жіберші деген енді шыны керек болған жоқ. Иә, өзіңіз жұмыста темірдей тәртіпке бағынған маман болсаңыз да, отбасыда шаңырақтың шаттығы жылу берер отанасыз, иә? Екі қыз тәрбиелеп отырған аяулы ананың бала тәрбиесіне келердегі басты ұстанатын қағидалары, ұстанымдары қандай? Бала тәрбиесінде мен ең бастысы қандай балама шынайы болу, және қай кезде де адам болып қалындар деймін. Адами қарым-қатынас ең бастысы. Сосын жаңағы өзіңіздің қандай шынайы адам екеніндерді көрсете біліндер, білімді болындар, тәрбиелі болындар деп. Енді біз ата-анамызбен бірге тұрамыз, үйдің кенже баласын келінімін енді былай қарағанда, сондықтан бізде ата әжеміз бар, қазір әжеміз үйде қалған. Енді соның тәрбиені ала біліндер, тәрбиесін өсіп жақсы адам болыңдар дейміз. Ең бастысы адам болу, адам болып қалу қай кезде де. Ата-анамызбен бірге тұрамыз деп айтып қалдыңыз ғой, енді жұмысыңыз қауырт екенін жақсы білеміз, күн түн демейсіздер, уақытпен санаспайсыздар, сондай кезде ата-анаңыз жан жақты қолдау танытатын болып тұрсыз ғой, үйдің шаруасына, солай ма? Әрине, ол үлкен маған көмек, үлкен маған бір қолдаушылық. Өзімнің енді мамам, енем. Басқа саланы таңдамадыңыз ба деп кейде кішкене қабақшытатын кез болмай ма? Жоқ, ондай болған жоқ. Бар түсіністікпен қарайды, жолдасым да, үйдегі енем де бар, күшін қол үшін созып, әрқашан қолдау білдіреді. Сол үшін алғысым шексіз ол кісілердің алдында. Мерекелік құттықтауыңыз болса, жолдасаңыз болады. Барлық осы қалай айтсам екен, нәзік жандар дейін ба, алайда ішінде нәзік емес, өте қайратты жандар қыздарымыз, әсіресе батыстың қыздары, ондай қайратты қайсар қыздарымыз. Сіздерге ең бастысы денсаулық, отбасылық тыныштық, береке және бақыт тілеймін, әйел бақытын тілеймін. Динара Есболатқызы, сізді де құттықтаймыз. Алдағы уақытта да адалдық туын жықпай алдан көріне беріңіз. Мереке құтты болсын. Рахмет. Ниетімізді, көлімізді қабыл алыңыз. Рахмет сізге. Қалым деп жұрладым, сызыла кеп тыңдадым, айдай
сұлу аруым, сен екенсің гүлбағым, гүлбағым. Ақ моншақ деп ән салдым, алдым таңды қар салдым. Айдай сұлу аруым, тәттініңе тамсандым, тамсандым. Маржан жүзігай, саусақтарым маясып, шайлайғаның қызығай. Көзіңді сүзігай, қолында маржан жүзігай. Талшыбықтай бұралып, білімбес басқан өзіңай. Шашбаулыма салғанда сұлу аруым, сен екенсің жалғанды, жалғанды. Ақ білезік қолыңда, жарасымда оныңда. Айдай сұлу аруым, жаным құрбан жолыңа, жолыңа. Ай, көзіңді сүзіп ай, маржан жүзігай, саусақтарың маясып, шай құйғаның қызығай. Көзіңді сүзігай, қолыңда маржан жүзігай. Талшыбықтай бұралып, білінбес басқан ізіңай. Талшыбықтай бұралып, білінбес басқан ізіңі. Әйел бір қолымен бесікті, екінші қолымен әлемді тербетет деген. Ұрпақ тәрбиесі ел тыныштығы жолында жауапкершілік жүгін арқалаған арулар жыл сайын полиция қатарын толықтырып келеді. Сондай қырағылықты қажет ететін қызметті атқарып жүрген келесі қонағымыз Орал қалалық полиция басқармасының штаб аға инспекторы Әлия Махамбетқызы. Әлия Махамбетқызы, қош келдіңіз, мереке құтты болсын. Енді әйел адамның 40 жаны бар деп бекер айтпаса керек. Өзіңіз 17 жыл бойына бір салада табан аудармастан қызмет етіп келесіз. Бұл жауапты сала сіздің бойыңызға қандай қасиеттерді дарытты? Бұл сала біздерде оңай емес. Бізге ең біріншіден табандылықты, шыдамдылықты үйретеді. Біздер бұл салада жұмыс жасағанда біздің жанұямызды бірге алып жүруіміз керек. Біздер бұл салада істегенде көптеген қиындықтар болады. Біз ер адамдармен бірге иық тіресіп, біздерде көбінесе жұмыста айтып отырады, біздерде әйел адамдар жоқ, біздерде тек қана офицерлер деп. Сондықтан ер адамдармен бірге иық тіресіп жұмыс жасап келеміз. Біздерде көптеген әйел адамдар жұмыс жасайды, криминалистика саласында да жасайды, көп нәрселерді көріп жатады. Бірақ сонда да бәрін бірге алып жүреміз. Жанұямызды да, отбасымызды да, жұмысымызды да, екі жаққа да бірдей болып жүреміз. Қиындау енді жұмысымыз, бірақ үйреніп кеткенбіз. Енді 17 жылда осы сала үшін аз уақыт емес қой. Жұмыс барысында түрлі жағымсыз жағдайларға куә боласыздар. Сондай кезде бір нәзіктігіңізді сақтап қалу керек болады, жылы жүрегіңізді, жұмсақ жүрегіңізді қатайтып алмау керек болады. Ол үшін не істейсіз, қандай жағдайлар сізге жағымды әсерін береді? Отбасы бола ма, өзіңіздің бойыңызда бала күннен бар қасиеттер бола ма? Мен өзім
көмісі көп деген жағдайлар болып атырады, ойынды біздер сондай салада жұмшасандықтан. Мен көмісі өзім балаларымды ойланау, байыл балаларымды ойлайым. Көмісі балдарға көп мән берем. Әр адамның көкейінде қызметіне болсын, жеке өміріне байланысты армандайтын, осыған жетсе мекен дейтін бір ішкі ойы мақсаты болады ғой. Ал сіздің өмір жолыңызда алға жетелеп келе жатқан қандай күш? Мені алға жетелеп кетірген өзімнің әке-шешем біріншіден. Мен ойлаймын, өзімнің әке-шешесі бар адамдар бақытты деп. Сондықтан өзімнің балаларым, жанұям, жұмысым өзіме ұнайды. Жұмысты да бірге алып, жанұяда да бірге. Соған қалай үлгересіз? Ал сол маған өте мазалайтын сұрақ сияқты. Көп қойылатын сұрақ. Әлі сен қалай жұмыста да айтып отырады көп әйел адамдар. Әлі сіз осының бәріне қалай үлгересіз деп. Әйел адам өзінің алдына қойған мақсатына ол жете алады деп ойлаймын. Мысалы, жанұяның да жанұя болып қалуы менің өзімнің ойымша енді 80% деп айтсам өтірік болмас, әйел адамнан бәрі әйел адамға байланысты деп ойлаймын. Әйел адам ол деген қырық жануар адам ғой, бәріне де үлгереді. Иә. Жанұяда да, жұмыста да үлгеріп отырамыз бәріне. Иә. Енді болады көп уақыттарда бір 3 сағат ұйықтайды, 4 сағатта, 2 сағатта ұйықтайтын уақыттар болады. Біздер де білесіз, тревогалар болып отырады 6-та, 5-те. Сондай уақытта да үлгереміз. Әлия Махамбетқызы, өзіңіздің артыңыздан еріп келе жатырған жастарға құлақ қағыс ретінде болсын, осы салаға бет бұратын жастар ең алдымен нені ескерсе екен дейсіз? Жалпы іні сіңілілеріңізге қандай кеңес берер едіңіз? Енді бәрімізде осы салаға келгенде, оқу-оқып жүргенде, білетін едік, көп қыздардың арманы форма кию болады ғой. Ол тек қана олмен шектеліп қоймайды. Адамда ең үлкен біздің салаға келгені шыдамдылық болу керек адамда. Адам көп нәрсеге шыдай білу керек. Біздер ер адамдардың арасында жұмыс жасаймыз. Сондықтан біздердің жұмыста тек қана адамға шыдамдылық пен табандылық керек пе деп ойлаймын. Өзімнің ойым. Көп адамдар шыдай алмай жатады. Енді өз несімен кетіп те жатады. Сондықтан шыдамдылық. Енді қызмет барысында барлығыңызға басшылық тарапынан болсын, тең қарай ма, әлде кейде бір әйел адам ғой деп бір жеңілдік жасалып, кішкене жұмысты бөлген кезде, міндет жүктелген кезде әлде ондай болмай ма? Біздерде жоқ. Біздерде бәріміз иногда болады, біздер енді нәзік жандымыз ғой, біздер әйел адамбыз ғой деп кішкене енді сөйлеп қаламыз, айтып отырамыз, бірақ сондықтан біздерде көп ер адамдардың айтатын бір сөзі: «Здесь женщин нет, здесь только офицеры». Сондықтан біз бәрімізге тең бөлеміз. Сыртта да жүреміз, іште де жүреміз, таңғы 6-та демейді, 5-те демейді, жүре береміз. Ал енді 8-ші наурызда әріптестеріңіз мерекелік көңіл күйлеріңізді көкке көтеретін шығар. Құттықтайды, концерттер ұйымдастырады, құттықтап отырады. Ер адамдар жағынан көп көңіл бөліп жатады әйел адамдарға. Мерекелік тілегіңізді білдірсеңіз. Мен осы мерекелік тілегімді осы қыз келіншектерге тілейтінім. Тек қана жақсылық, әрқашанда әп-әдемі болып жүре беріңіздер. Рахмет, өзіңізді де төл мерекеңізбен құттықтаймыз. Жауапты жұмысыңызда тек алдан көріне беріңіз, еңбегіңіз елене берсін. Мереке құтты болсын, гүлімізді, ықыласымызды қабыл алыңыз. Жұбатпашы, жұбатпашы жүрегім көнер емес. Көз алдымда сырғуда нелер елес. Сағыныш қой, сағыныш саған деген ойға шомып ұйқым да келер емес. Ойлардың да орманы қалын екен. Қандай жанмын, қандай жанмын, таңғалам жаны бекем. Ғашығыма әсем ән жазып едім, дауыстаппай қор болдым әніметен. Шаншымашы жүрегім, шаншымашы. Мен ғанама әлемнің ғашық жаны. Арманыңның орында армандарын сосын бірге болар сәлсіздаршы. Ал әзірге жүрегім шаншымашы.
қалаған бар мәлі Көлдей тұлы көңілім, көңілім, көңілім менің Сені ғана таңдады Айналдым, ау, айналдым Қалағына қайранмын Сезім тұнған мөп-мөлдір, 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 мөп-мөлдір ай Жанарыңнан айналдым Арулар, аяулы ардақтылар, өмірдің жылуы боп қалмақ бұлар. Арулар тіршілікке күре тамыр, өмірді бір-біріне жалғап тұрар. Бұл күні бірі әжесіне, бірі аяулы анасына, енді бірі әпке қарындастарына, сүйікті жарына, жанашыр жақындарына құшақ-құшақ гүл сыйлап, махаббат нұрын, көңіл шуағын шашатын күн. Я осы күні біздей құтқарушы деген құрметті мамандықтың есін арнайы құтықтап сырлы сұхбат құрсақ дейміз. Құтқарушылар дегенде алдымызға алып денелі шыныққан шымыр азаматтар елестейтіні белгілі. Алайда Аягөз Нұркен қызы Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің жедел құтқару жасағында сол ерлермен қатар еңбек етіп жүрген нәзік жан. Аягөз Нұркен қызы, студияға қош келдіңіз. Мерекеңіз құтты болсын. Енді төтенше жағдай туындағанда сіздердің еңбектеріңіз, азаматтарды құтқару жолындағы қызметіңіз өте маңызды. Енді бүгін осы қауырт қызметіңізден уақыт бөліп, біздің шақыртуымызды қабыл алып келіп отырсыз. Жұмысыңызға кері әсерін тигізген жоқ па? Саламатсыздар ма? Осылай студияға арнап шақырып отырғандарыңызға көп-көп рахмет. Негізі құтқарушылардың жұмыстары артық уақытты талғамайды. Ең біріншіден бүгін мен негізі кезекшілікте, бүгін кезекшілікке түсіп отырған адаммын. Яғни қандай да бір шақырту болса, жедел жаңа шақыртуларға дайын отырған осындай бір жағдайымыз бар. Алмастырған адамдар бар ғой? Алмастырған адам бар, әрине. Дегенмен қазір қоңырау түссе, енді Құдай бетін аула қылсын, қазір студиядан да шығып кетуге дайын, солай ма? Әрине. Жұмыс азаматтардың, адамдардың қауіпсіздігі бәрінен биік тұрады дейсіз ғой.
орнымызға қазір адам алмастыратын адам тастап кеттім, себебі біздерде шығу болған жағдайда, яғни қоңырау соққан жағдайда, қандай да бір төтенше жағдай болған жағдайда, бір минуттың ішінде, яғни шығып кетуге тура келеді. Алтын сағат дейсіз. Yeah, әрине, ол адамның өмірін құтқару кезінде әрбір секундқа татиды. Уақыт сол себепті ондай жаңа кезек күттірмейтін жұмыс деп бекерден бекер айтылмаған құтқарушылардың жұмысы. Иә, сонымен қатар өзіңіз бас құтқарушысыз. Осы бас құтқарушының міндетіне тоқталайықшы. Қатардағы құтқарушыдан айырмашылығы қандай? Яғни біздерде құтқарушылар сатысында ең бірінші яғни басшы бар. Яғни басшылықты білесіздер, ол ең бірінші жұмыстарды ұйымдастырады. Және де біздерде жаңағы бөлімшелеріміз бар. Яғни 6 бөлімше бар. Осы Батыс Қазақстан облысы бойынша 4 бөлімше, бұл Орал қаласындағы бөлімшелер, бөлімше басшылары бар. Яғни күнделікті біздер кезекшілікке 10-11 құтқарушыдан түсіп отырамыз. Қаланы 2 бөлікке бөліп, яғни жаңағы уақытты азайту үшін шақырту орнына жетуге солай бөліп қойдық. Енді ең бірінші құтқару бөлімшесінің басшысы болады, содан кейін бас құтқарушылар болады, содан кейін құтқарушылар болады. Яғни қандай да бір жағдайда болмасын, бас құтқару бөлімшесінің басшысы барлық шақыртуға мысалы бара алмауы мүмкін. Яғни немесе бір уақытта екі жерде шақырту болған жағдайда, яғни екі топқа бөлініп барады. Яғни 5-5 құтқарушыдан немесе тағы да басқа жаңағы құтқарушылар қосымша. Сол кезде, яғни бас құтқарушы болмаған кезде, құтқару бөлімшесінің басшысы болмаған кезде, яғни сол жердегі төтенше жағдайдың жұмысты ұйымдастыру, яғни бас құтқарушыға жүктеледі. Яғни әр адамның, әр құтқарушының өзінің мысалы қызметі болады атқаратын. Яғни жаңағы бір жол көлік апаты болған жағдайда бір адам есігін ашады, бір адам жаңағы страховщик дейді, яғни оны ұстап тұрады, екінші тағы бір адам оған алғашқы жаңа көмегін көрсетеді. Алғашқы көмек дегеннен шығады, Айгөз Нүркенқызы. Сіздер осы құтқару барысында алғашқы медициналық жәрдем көрсетесіздер. Енді қаншалықты жиі болады осындай жағдайлар? Енді алғашқы жәрдем көмектесу ол әрине ең бірінші маңызды нәрсе десе болады, себебі яғни біздерде кейбірде болады жаңағы құтқарушылар оқиға орнына бірінші жетіп жатады, жедел жәрдем кейбірде үлгермей жатады, неше түрлі жағдайлар болады, сол кезде яғни алғашқы көмек көрсетеміз. Ол үшін біздер жаңағы жұмысқа орналасқан кезде арнайы парамедик деген мамандығы бар, яғни тек қана адамға алғашқы көмек көрсетуге осы мамандықты үйретеді. Яғни біз барлығымыз осы құтқарушылар сол мамандықты игереміз. Жалпы құтқарушылардың бірнеше мамандықтар игереді. Ол біріншіден ол жүргізуші де, ол жаңағы парамедик те, ол жаңағы әмбебап болу керек дейсіз ғой. Иә, ол лифтер де, мысалы неше түрлі жағдайлар болуы мүмкін. Ол кейбір құтқарушылар альпинист те, ол сүңгуір де, яғни бірнеше мамандықты игерген. Енді алғаш көмек көрсету ол бола жатады. Кейбірде болады жаңағы төтенше жағдайға ұшыраған адамның өзіне емес, кейбірде жаңағы анасы болады, бауыры болады. Ол сол жаңағы жайтты қалай қабылдайды, соның өзінде кейбірде сондай адамдарға да көмектесіп жатамыз. Енді ең бірінші жедел жәрдем келгенше барынша адамды яғни ұстау. Айгөз Нүркенқызы, кейбір салаларда бір өзіне тән ырым тыйымдары болады ғой. Мысалы өрт сөндірушілер зейнет жасына шыққан кезде әріптестерін су шашып шығарып салады. Сіздерде осындай өзіндік ерекшеліктер бар ма? Енді қазақ болғасын ырымшыл халықпыз ғой, сенетін халықпыз. Яғни біздер зейнетке шығарғанда да жаңағы барлық өмір жолын атап өтеміз, жаңағы сондай барлық отбасын шақырамыз, оның жұмысының барлық несін көрсетеміз. Енді әрбір жаңа құтқару бөлімшесінің басшысы айтпа, оң аяқтарыңмен шығыңдар деген сияқты ондай бар, мысалы деген ондай бар, жаңа оң есікпен шығыңдар, көлікті оң жаққа қаратып қойыңдар, теріс қарап тұрмасын деген сияқты ондай енді ырымдар болады жай нелер. Иә, сондай ақ күн сайын қызметке қатаң үлгіде киінуден жалығатын кездеріңіз болмай ма? Енді құттай кезімізден шыны керек мен енді өзім армандадым, военный форма киемін, жаңа не істеймін деп. Бір жағынан ол қазір енді ер адамдардың қатарында жұмыс істеп жатқасын ондай тіпті ойыңда болмайды екен. Яғни киюге тиесілісің, киесің. Яғни мына парадка дейміз ғой, бүгінде осындай киіммен келіп отырмын. Бұндай киімнің өзінде біз мысалы кие бермейміз, себебі ыңғайсыздық тудырады. Яғни обычный жаңағы айтады ғой, хлопок матадан, яғни ешнәрсеге ілініп қалмайтын болу керек, ешнәрсеге жаңағы тез тиіп қалмау керек. Мысалы сондай бір жақсы енді киімдерді киеміз, себебі ол ең бірінші ол жұмысыңа әсер етеді.
мысалы, на зырғанақ болмасын, жаңа соның барлығы ол бір секундтық нәрседе, бірақ уақыт алады, орын алады, соның өзі үлкен жаңағы қиыншылық тудырады, яғни дұрыс киім кимейсің. Төтенше жағдай туындағанда бірінші болып барасыздар, азаматтардың қауіпсіздігіне алаңдап, қайтсем де құтқарып қалам деп жанталасасыздар ғой. Азаматтарды аман-есен құтқарған кездегі сезім бөлек қой, ә? Енді әрине ол бөлек, ең біріншіден, яғни шақыртуға байланысты болады, неше түрлі жаңа қиын шақыртулар болады. Ондай кезде кейбірде іштей сезіп келе жатасың, бірақ деген жақсы жағынан ойлайсың ғой, жақсы болса екен, үлгірсем екен, яғни тағы да айтып кететін жайт, мысалы секундқа қарайды жаңағы. Сол кезде мына біздер тіпті көліктерді барлығын ескертіп жатамыз ғой, сонда да енді адамбыз ғой, жаңағы көліктер мысалы жаңағы кептеліс болып қалады. Сол кезде кейбірде мысалы қазіргі заманда адамдар түсінбейді, әлі күнге дейін түсінбейді. Біздер бірақ қанша айтып жатсақ та уақытқа қарап отырамыз, үлгірсе екен, сосын ең басынан іштей жаңағы дайын болып барасың әр нәрсеге, қандай жағдай болмасын деген сияқты әр нәрсеге дайын болып барасың. Иә, түрлі оқиғалардың басы қасында жүрсіз ғой, осындай бір қиында жауапты қызметіңіз сіздің нәзік жаныңызға қалай әсер етеді? Енді біздер үйреншікті болғасын, енді адам болғасын, барлығына адаптация дейді ғой, яғни бейімделдік, үйрендік. Бірақ енді соңғы кездер шыны керек айтатын жоқ, өзім ана болғасын, екі балам, кішкенте балам бар болғасын, жаңағы көбіне балалармен байланысты жаңа төтенше жағдайларға кішкене әлі күнге дейін жүрегім ауырады. Енді әрине адам болғасын, оған қайғырасың. Кейде шақырту түскен кезде жалған қоңыраулар да кездеседі ғой, иә? Иә. Ондай азаматтар да бар өкінішке қарай. Әрине өкінішке орай ондай жаңағы шақыртулар бар, яғни жалған жаңа қоңыраулар шалады. Сосын жаңағы біздер енді айтып отырдым ғой, жаңа бір минуттан аспай біз шығып кетеміз. Сол себепті яғни кері жолдан қайтқан жағдайлар болды. Мысалы деген 5 шақырымға шығып кетесің, а екінші шақырту түсіп жатады, мынау енді жалған, басқа шақыртуға түсіңдер дегенде ол әрине уақыт. Қанша жерден енді ер адамдармен иық тіресе жұмыс істеп жүргеніңізбен 8 наурыз сіз үшін сүйікті мерекелердің бірі, солай ғой? Әрине. Енді өзім ер адамдардың ұжымында жұмыс жасағасын, әрине бұл сыйлық көп алатын боларсыз, сезілетін мейрам десем болады. Себебі жаңағы 70-80 шақты ер адаммен жұмыс жасағасын, әрине оны елеусіз қалдырмайды. Жыл сайын жаңағы құттықтап барынша көңіл бөлуге тырысады. Аягөз Нұркенқызы, осынау атаулы күні барша нәзік жандарға айтар ақ жарма тілегіңіз болса, мархабат. Енді барлық әйел азаматтарын, әжелерді, аналарды, сіңілілерді, барлығыңызды 8 наурыз әйелдер күнімен сіздерді құттықтаймын. Қашанда сіздерге ең бастысы әйел бақытын тілеймін. Тек қана осылай жадырап, жайнап, бетіңізден әдемі күлкі кетпей, тек қана осы ер адамдарға көздеріне жаңағы әдемілікпен тек қана осылай жарқырап жүре беріңіздер деймін. Бәрекелді Аягөз Нұркенқызы, біз де сізді төл мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Алдағы уақытта да тұрмысыңыз келісті, жұмысыңыз жемісті болғай. Рахмет. Ықылас гүлімізді қабыл алыңыз. Рахмет. Жалғыз қаламыз, емделер ме жүректегі жара.
махаббатқа сен алмаймын, өзге жанға жолу бер алмаймын. Ұмыттым деп сені бүгін тағы, өз-өзімді не қалдаймын. Ойлай бере, мен өзіңді, сенсіз қиын жаныма сезілді. Сағыныштан жүре қадірлі телекөрермендер, мерекелі хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Біздің студиядағы мейманымыз облыстық өртке қарсы қызметтің күштер мен құралдарды жедел басқару орталығының аға инженері Назгүл Нұрмұханова. Назгүл ханым, қош келдіңіз. Бүгінгі мерекемен құттықтаймыз. Қызметтегі әр күніңіз неден басталады? Басты күніміз ол, яғни бір күн ішінде 24 сағаттың ішінде орын алған оқиғалардың, яғни статистикалық сандықтарын тексеру басталады, сандарын тексеру басталады. Сонымен қатар, және де жаңа мекеме басшымызға ақпарат ұсынумен басталады. Жексенбі күннен дүйсенбі күніне ауысқан жеке құрамның барлық ақпараттарын мекеме басшыларына ұсынамыз. Толықтай қандай неше жеке құрам қатысты, қандай техника қазір әзірлікте тұр, соның барлығын басшыларға алдын ала ұсынамыз. Яғни ертеге келіп сағат 8-ден қалмай күн сайынғы негізде. Иә, ұйқысыз қызметте өтетін бөлімдеріңіздің жұмысы енді жеңілдеуге келмес. Дегенмен де бір тыныш өтетін кезекшіліктер болады ма? Иә, болады деп айтамыз. Бірақ 100%-ға ешқашан біз дәлелді болмаймыз. Себебі телефондарды тексеріп әзірлікте отырады жеке құрам, құралдар мен күштер мен құралдар. Білмеймін, ондай уақыттар өз басымда кездескен жоқ әлі. Негізінен көбірек болған жақсы ғой, табиғи және техногендік тұрғыдан қарағанда. Енді оқыс оқиғаларға, мысалы, алапат өртке тап болған жандар бойын қорқынышпен үрей билеп хабарласқан кезде асық сөйлесуі мүмкін, түсініксіз айтуы мүмкін. Сондай кезде енді нақты ақпаратты алуларыңыз керек қой, оларды тыныштандыру керек болады. Иә, әрине, ондай оқиғалар көп болады. Ең бірінші хабарласқан адамды, яғни кішкене сабырлыққа шақырамыз. Ол кісіге байланысты, ең бірінші қалай хабар түседі, соған байланысты біз, яғни, жұмыс атқаратын боламыз. Ол кісіге жаңағы қайтадан кішкене сабыр сақтап, қайтадан айтуын сұралады. Кейбір уақыттар болады, телефон тұтқасын қойып жіберді, сосын өзіміз хабарласып қайтадан сұрап аламыз. Қазір жалпы халық саналы ғой, сауатты саналы. Әрдайым оқыс оқиғалар болған жағдайда нақты, түйінді түрде жауап береді, бізге сұрақтарымызға жауап береді. Тез арада. Неғұрлым нақты түсінікті айтқан сайын, сіздердің де жұмысты жедел атқарып, оқиға орнына шапшаң жетуге мүмкіндік бар ғой. Иә, әрине. Сондай-ақ, бұл қызметке ең алғашында үйренісіп кету де оңайға соқпаған шығар. Ең алғаш жас маман болып осы қызметке аяқ басқан кезіңізді еске алайықшы. Мен 2016 жылдан бастап осы азамат қорғау органдарында жұмыс атқарам. Шыны керек, мен бұл қызметке келгенде өзімді қатты қиналдым деп айта алмаймын. Себебі әкем жағына да, анам жағына да барлық туған туыстарым органдарды жаңағы осындай азаматтық қорғау саласында, полиция қызмет саласында жұмыс атқарған, әлі де атқарады. Сол себепті өзіме қатты қиын соқты деп айта алмаймын. Ұяда көрген тәрбие болды ғой. Иә. Ондай қатты қиын соққан жоқ. Өзіме келген кезде күнделікті өмір, үйреншікті өмірдегідей болады.
Но кішкене, бірақ та кішкене жауапкершілік көп болады. Себебі жүгіріп, ойнап жүрген қыз бала емессің, сен мойында жауапкершілік бар, сенде жұлдыздарың бар деген сияқты. Жұмысыңа атқарып жатқан лауазымыңа лайықты болу керексің. Сол себепті өзіме қиын соқты деп айта алмаймын шыны керек. Біз енді әскери саланы құтқару қызметін таңдаған өзіңіз сияқты меймандардан сұрайтынымыз отбасылық қолдауды сезінесіз бе деген сұрақ қой. Дегенмен сіздің жаңағы жауабыңыздан үйде ата-аналар да осы саланы таңдаған түсініп отырмыз. Демек бір-бірлеріңізді ыммен сүйетін болыпсыздар ғой. Иә. Иә, шыны керек түсінеміз. Бірақ үйде жұмыс туралы ешқашан айтпаймыз. Ол үйге кіргеннен соң есіктің ар жағында жұмыста болған оқиғалар барлығы сол жерде қалады. Үйде өзіміздің отбасылық жағдайларымызды, мәселелерімізді шешеміз. Ешкім жұмысына араласқысы келмейді. Себебі сол бір жұмыс атқарады. Андай қатты қызығушылық жоқ енді. Әрдайым отбасым қолдайды, кейбір кездер болады. Мысалы, ұзақ жаңағы іссапарларға кетіп қаласың, хабарласып сұрап тұрады, бәрі жақсы ма, аман есен болды, болсаң болды. Содан кейін уже күнделікті жұмыс барысы басталады. Назгүл ханым, бүгінгі мерекеде айтар тілегіңіз болса мархабат. Бүгінгі 8-ші наурыз халықаралық әйелдер мейрамы құтты болсын деген келеді. Барлық нәзік жандыларға тілерім, зор денсаулық, отбасыларыңызға амандық. Әрдайым ешқашан езуімізден күлкі кетпесін. Аспанымыз ашық, жұртымыз тыныш, еліміз аман болсын деймін. Табиғи және техногендік оқиғалар орын алмаса екен деген тілек тілеймін. Себебі қазіргі заманда онда оқиғалар өте көп. Ең бастысы дем сау болған тілеймін. Біз де сізді төл мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Енді жедел орталыққа телефон қоңыраулары аз түсетін тыныш күндеріңіз көп болсын. Мереке құтты болсын. Гүлімізді қабыл алыңыз. Көңілімді қалай аулаушы ең? Уақытыңның бәрін арнаушы ең, ешбір жерге менсіз бармаушы ең, жаныңнан тастамаушы ең. Бара жатыр көбейіп досың, ұнамай жүр маған да осың, жасап тұрар сыйлықтар тосын. Қайда, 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 сыйлайтын сыйлықтарын көтерем. Сыйламасың бүкте қалмайды кешірімді жүрегім. Сағындыры қат жүрген күндерім. Себебі сені сүйемін, себебі себебі мен сүйемін. Себебі сені сүйемін, себебі себебі мен сүйемін. Көңілімді көтеріп оңай, жүрегімді жаладың солай. Еркелетіп сыйлықтарыңмен келі жаным талай-талай. Бұрынғыдай көңілім қайда, тең емесің жұлдыз бен айға. Өзгермей-ақ қойсаң болмай ма, жаным, жаным. Қайда, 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 сыйлайтын сыйлықтарын көтерем. Сыйламасың бүкте қалмайды кешірімді жүрегім. Сағындыры қатты санайдын алыс жүрген күндерім. Себебі сені сүйемін, себебі, себебі мен сүйемін. Себебі сені сүйемін, себебі, себебі мен сүйемін.
Тыныштықтың ұясы, қырандардың қиясы, елің үшін еңбегет қазақ полициясы. Я, полиция қызметі білім мен біліктілікті, батылдық пен батырлықты, өжеттік пен қайсарлықты, табандылық пен тапқырлықты, біліктілік пен жүректілікті талап ететін жауапты әрі ауыр сала. Мерекелі хабарымыздың кезекті қонағы осы саланың қиындығы мен қызығын қатар көруді мұрат тұтқан, өзім сүйген мамандық деп санаған Орал станциясындағы желілік полиция бөлімінде анықтау тобының аға анықтаушысы Әлия Назарқызы. Әлия Назарқызы, студияға қош келдіңіз, мерекеңіз құтты болсын. Енді желілік полиция бөлімінің міндет жүгі салмақты ғой. Өзіңіздің қызмет бағытыңыз туралы айта отырсаңыз. Мен осы Орал станциясындағы желілік полиция бөлімінде аға анықтаушы қызметін атқарып келемін. Қызметім өзіме ұнайды. Тергеуші қызметі аса біліктілік пен сауаттылықты, жауапкершілікті талап ететін, жауапкершілігі мол сала. Соның ішінде қылмыстық істерді тергейсіз ғой, иә? Иә. Бүгінгі таңда қандай қылмыстар жиі тіркеледі? Өзіңіздің тәжірибеңізден айтсаңыз. Менің тәжірибемде тергелетін қылмыстар бұлар ұялы телефондардың ұрлығы, ұсақ бұзақылық, тонау, қарақшылық, алаяқтық, емденіп алу сынды қылмыстар. Не қазір алаяқтардың айласы әрекеті тіпті мұңғы болып тұр ғой, түрлі айлаға көшкен халықты онлайн түрде ақшаларын жымқырып отыр. Солай ғой? Иә, дәл солай. Қылмыс болған оқиға болған жерге шығып, қажетті материалдарды жинақтап, тіркеп, тергеп, материалдарды жинақтап сотқа жібереміз. Әлия Назарқызы, осындай қызмет жолын таңдауыңызға не әсер етті? Не болмаса кім себепкер болған? Жасымнан мені ата-анам ішкі істер органдарында қызмет еткенімді қалаған болатын. Әсіресе әкемнің арманы болды. Кішкентай кезімнен айтқан бетімнен таймайтын, өте ширақ, табанды болыппын. Соған байланысты әкем тәртібі бар жерде қызмет атқарған дұрыс болар деп үнемі айтатын болатын. Сол миыма қалып қойғандықтан мектеп бітірісімен бірден сол саланы таңдадым. Әрине, бұл жұмыстың әйелдер үшін қиындықтары жетерлік. Кейбір қауырт кездерде күшейтілген режимде жұмыс жасаймыз. Тәуліктеп, күн демей, таң демей, әріптес ер адамдармен бір саптағы қатарда тұрамыз. Қылмыс оқиға болған жерлерге шығамыз. Бүгінгі эфирді пайдаланып, жарым қуандыққа енеме үлкен алғысымды жеткізгім келеді. Олар мен жұмысымды түсінеді. Жұмыстан шаршап келген кезде балаларымды тамақтандырып, ас-суымызды дайындап қояды. Жалпы осы қызметте абыроймен атқарып жүруім сол кісілердің арқасы. Отбасының ерекше қолдауын сезінетін болып тұрсы ғой. Тәуліктеп күн демей, таң демей жүрген кезде, жұмыста жүрген кезде бір жерге баратын болып, балалармен бір жерге баратын болып жоспарлап қойған кезде аяғысынан жұмысқа баруға тура келеді. Е, бір демалыс, қыдырып, бір уақыт жоспарлайсыз ғой. Қонақ той топырларды қоспаған кезде әрине. Сол кезде балаларым да түсіністікпен танытады. Жөнсіз еркелік көрсетпейді. Енді Әлия Назарқызы, қылмыстық істерді тергеу оңай шаруа емес қой. Асқан қырағылықты жете зерттеуді талап етеді. Әр істің артында адамның тағдыры тұр. Қателікке бой алдыруға болмайды. Жеті рет өлшеп, бір рет кесу керек. Солай ма? Жалпы полиция қызметі хабарласса, қылмыс жасаған адамдар бірден кінәсін... Өздерін ақтап алғысы келеді ғой енді. Иә, бірден кінәсін жуып шаюға жанталасып жатады. Қуыстанып, әр бір іс әр адамның тағдыры. Ең бірінші кезекте әділдікке, адалдыққа баса мән бересіздер ғой, жан жақты қарайсыздар. Әр іс, әр адамның тағдыры, оған өз басым көзім жетті. Ең басы әр бір істі саралап, мән жайды анықтап, жауапкершілікпен таныту, мұқият заңдарды біліп, сауатты болып,
заңдарға өзгерістер мен толықтыруларды дер кезінде біліп отыру. Өз қызметім өзіме ұнайды. Өз қызметімді әрқашанда әркез мақтан етемін. Барлығы жақсы болады деп ойлаймын. Жан-жақты зерттеу жұмыстарын жүргізесіздер. Аға буын өкілдеріңізден, тәлімгерлерден тәжірибе аласыздар, солай ғой? Иә, жалпы бізде ұрпақтар арасында сабақтастық, тәлімгерлік жақсы жалғасын тауып келеді. Бәрекелді. Атап айтқанда, үлкендер білгенін біздерге үйретіп келеді. Жас мамандарға біліктілігін, шеберлігін шыңдауға жол береді. Үлкен бағыт-бағдар беріп келеді дейсіз ғой. Әдістемелік, практикалық жол көрсетеді, білгенін үйретеді. Әлия Назарқызы, барша асыл аруларға мерекелік тілегіңізді арнасаңыз. Барша аналарды, әжелерді, қыз келіншектерді, үйдегі бүлдіршін қыздарымызды осы көктемнің шуақты мерекесімен құттықтаймын. Өмірлері жарқын, жолдары ашық, көңілдері шат, құтты болсын. 8-ші наурыз халықаралық әйелдер сіздерге де құтты болсын. Шығармашылық табыстар тілеймін. Еңбекте тек табысты болыңыз. Көп рахмет. Бәрекелді, Әлия Назарқызы, өзіңізді де төл мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Алдағы уақытта да қылмыскерлерді құрықтау ісіндегі қызметіңізді қалтқысыз атқарып, жарқын жетістіктерге жете беріңіз. Мереке құтты болсын. Ықылас гүлімізді қабыл алыңыз. Жүректерді сезіммен еркелеткен.
Бүгінде әйелдер сүйікті шар, аяулы ана, кәсіби маман және жауапты лауазым иесі. Өмірдің түрлі бағытын қатар ұстанып, аянбай еңбек етіп келе жатқан нәзік жандылар тағдырын прокуратура саласымен байланыстырса, елдің әлеуметтік саяси тұрақтылығы мен жарқын болашағы жолында жауапкершілік арқалағаны. Міне осындай асқан тәртіпті талап ететін салада жемісті еңбек етіп келе жатқан шақсады Әлібек қызы Әлібекова сондай құрметке лайық жандардың бірі. Шахзада Әлібек қызы, студиямызға қош келдіңіз, мереке құтты болсын. Өзіңізді көргенімізге қуаныштымыз. Енді бұл мамандық оңай жұмыстардың қатарынан емес екендігі белгілі. Тәуелсіздік жылдарында еліміз қарыштап дамыған кезеңінде прокуратура органдары мамандарының қызметі де заман талабына сай өзгеріп, күрделеніп отырды. Өзіңіздің қызмет бабындағы 17 жылда осындай түрлі өзгерістерге куә болып келесіз. Өзіңіздің еңбек жолыңыздағы естеліктеріңізге құлақ түрсек. 17 жыл аз емес қой, әрине. Қош келдіңіз осы. Рахмет, қош. Тарихқа көз жүгірсек. Мен 2007 жылы осы Батыс Қазақстан облысының прокуратурасында бас маман ретінде келдім. Сол жерде осы жұмысым басталды, карьерам басталды деп айтуға болады, еңбек қызметім. Содан Орал прокурорының көмекшісі болдым. Одан кейін ұзақ жылдар бойы көлік прокуратурасында жұмыс жасадым. Сол жерде тұрмысқа шықтым, сол жерде екі балам дүниеге келді. Тек осы жылы Батыс Қазақстан облысының прокуратурасына басқарма прокуроры болып келдім. Сатылып көтерілген болдыңыз ғой? Иә, сатылып көтерілген. Жұмыстың түрлі сатысынан өтіп бай тәжірибе жинаған екенсіз. Енді Шахзада Әлібек қызы, заң қызметінде жұмыс жасайтын адамдарды, оның ішінде прокуратура органдарында қызмет істейтін адамдарды көбінесе қарапайым халық бір сұсты, қатал сипаттайды. Қатал деп көреді. Жалпы осы прокуратура органында қызмет ету сіздің әйел ретінде болмысыңызға қалай әсер етті? Негізі жұмыс шынымен де қиын, талабы үлкен. Әрине. Бұл жұмыстың артында адамдардың тағдыры тұр, заң бұзушылық тұр. Сондықтан бұл жерде кішкене қаталдық болу оны талап етіледі. Сондықтан адамға бұл өзінің жаңағы септігін тегізеді ғой енді. Бұл жерде алдымен енді мінез қалыптастырады, тәртіп болады. Ал тәртіп болса, мінез болса, жұмыс еңбек алға басады. Бәрекелді. Иә, сондай-ақ өзіңіздің тағдыр қосқан жарыңызда осы тәртіпке бағынған саланың маманы. Осы әскерилердің өмірінде дүниеге келген ұл қыздарыңыз болашақта осы саланы таңдаймын десе, көзқарасыңыз қалай болады? Ойыңызды білгіміз келеді. Енді қазір заманауи заман ғой. Балдар өзі қай жерге барамын деп жаңа тілегін білдірсе, оның жолын кесуге болмайды. Егер барам, жаңағы құқық қорғау органдарына барамын, әскери боламын десе, мен жолын кеспеймін. Міндетті түрде бару керек. Жолдасым әскери прокуратурда істейді, аға прокурор болып жасайды. Біз осы жұмыста жүріп, танысып, осы жерде отбасы болғанбыз, бас қосқанбыз. 10 жылдан астам мен жаңағы отбасыдамын. Демек, балаларыңыз ата-ананың жолын қуам десе, ешқандай қарсылық танытпайсыздар, қайта қолдайсыздар, солай ғой? Әрине, барамын десе, жолын кеспейміз. Енді қызмет салаңызды жаңа айтып қалдыңыз ғой, тәртіп, қатал тәртіп деп. Қызмет жолыңызды тек ауыр жол деп сипаттайсыз ба? Жоқ, қызмет жолында мен ауыр жол деп сипаттамаймын. Бәріне жаңа үйренуге болады. Жәйменен жұмыс жасап келе, басында әрине қиын болады. Көп қиналасын, көп іздену керек. Сосын біздің жұмыста, яғни, график қиын. Яғни, уақытпен санаспайсыз. Уақытпен санаспайсыз. Күн-түн демей. Күн-түні демей. Келесі сұрақ сұранып тұр осы орайда. Жаңа айттыңыз ғой, отбасыңыз бар, балашағаңыз бар. Бәріне қалай үлгеріс? Бұл жерде, яғни, үлгеру ол ең басты жоспар. Күнің жоспарланып тұрады. Мен өзім бір аптаға жоспар құрамын. Бір аптаға? Бір аптаға құрамын. Демалыс күні, қыздарға да мүмкін жаңа лайфхак болсын деп айтайын. Әрине. Демалыс күні мен тек қана заморозкамен жұмыс жасаймын. Жаңа тамақтарды 10-15 килограмм фарш аламын. Соның бәрін тамақтарды дайындап қоямын алдын ала. Жаңа пельмени дейді, тұшпара дейді ма, манты.
бәрін дайындаймын, тефтейлі жасап қоямын, бәрін морозильникке саламын. Сосын кешке келгенде, мен үлгере алмай атсам, жолдасым, күйім деп айтады ол. Келіп, соны тесте жасап, балдарға беріп атады, ол сабағын жасап атады. Сосын мен келіп, яғни бір-бірімізге көмектесіп, осылай жұмыс жасаймыз. Қиын саланың бірі деп айтып жатырмыз ғой. Осы орайда ең алға жұмысқа орналасқан кезде, қандай бір қызық сәттер сіздің жадыңызда әлгінге дейін сақталып келеді? Қызық сәттер сол тұрмысқа шыққаным болар менің. Әйел адамға енді. Қызық та бақытты сәттер. Бақытты сәттер, иә. Соны айтуға болады. Жұмыста енді әрине көп, бірақ басында қиын болғанымен оның артында бәрібір де жеңілдік тұрады ғой. Өмір бойы қиын болмайды адамға. Өмірде де солай ғой, жұмыста да солай. Бірінші қиын болады, сен үйренесің бәрін, артынан ол өзінің берекесін, табысын береді. Бәрекелді. Мерекелік тілегіңіз болса, жолдауға? Мерекелік тілегім енді қазір әйел адамдарға талап деген үлкен ғой. Әйел адам 24 сағат жұмыс жасайды, шыны керек. Ертеңгісін тұрып, жаңағы балдарды балабақшаға апарады, мектептеріне апарады. Одан келіп үкіметтің жұмысын жасайды. Аталарымыз айтады, үкіметтің жұмысы болай, мемлекеттің жұмысы ғой. Содан ертеден қара кешке дейін осы жұмыс жасаймыз жүріп. Содан кешке келіп, ер адам жұмыстан кейін үйге демалам деп барады ғой. Әйел адам жұмыстан кейін үйіне жұмыс жасайын деп барады, жаңа айтып отқан. Содан үйге келесінде бүкіл жаңа балдарыңа кешкі тамағын бересің, одан күйеуіңе бересің дегенде. Сосын балдар жаңа сабақтары бар дегенде сабағын жасайсын, жинайсын, сонымен кеш болады. Сонымен осылай жұмыс жасап, бәрі үлгеріп, жоспарлап жүру керек. Үйдің де, түздің де шаруасын қатар дөңгелетіп жүрген өзіңіздей мақтаулы жандар көп болғай, жауапты жұмысыңыз жемісті болсын. Өзіңізді де шуақты мерекемен, төл мерекеңізбен тағы да құттықтаймыз. Ықыласымызды қабыл алыңыз. Рахмет сіздерге үлкен. Ажарыңа таң қаламын мен. Хор қызындай сұлулығыңа жаралғансың ай менен күннен. Сен деп таңым аттады, сен деп күнім батады. Сен келсен, келші жаным, енші асыл бағым сен. Сен деп таңым аттады, сен деп күнім батады. Сен келсен, келші жаным, енші асыл бағым сен. Періште қыз баураған жанды күлімдейсің, еркелеп сәнді. Махаббаттың белгісіндей беу, арнаймын мен осынау әнді. Сен деп таңым аттады, сен деп күнім батады. Сен келсен, келші жаным, енші асыл бағым сен. Сен деп таңым аттады, сен деп күнім батады. Сен келсен, келші жаным, енші асыл бағым сен. Жаным, еңші асыл бағым сен.
кеш жаным еңші арсын бағым сен. Сен деп таңым аттады, сен деп күнім баттады сен. Кесен, кеш жаным еңші арсын бағым сен. Күн болмаса, кім еретер мұздарды, ағашы жоқ таулар қандай ызғарлы, елге, ерге жақсы сая болсын деп, әуелден ақ шаратып тығыздарды. Бүгінде жаста болса, аға буын әріптестерінен тәжірбе тұрғысында кем түспейтін мамандар аз емес, олардың бірі Зергүл Құрманғазиева, тәуелсіздіктің тәй-тәй басқан тұсында 1995 жылы дүниеге келген, болмысы бөлек қайсар жүректі кейіпкерімізбен таныс болайық. Я бүгінгі қонағымыз Қазақстан Республикасы Төтенше жағдайлар министрлігі апаттар медицинасы орталығының Батыс Қазақстан облысы бойынша филиалының фельдшері қызметін атқарып жүр. Зергүл Асқарқызы, қош келдіңіз, мереке құтты болсын. Сізді және барша әріптестеріңізді осынау атаулы мерекемен құттықтаймыз. Енді қарапайым халық Төтенше жағдайлар министрлігінде апаттар медицинасы деген бөлім бар екенін біле бермеуі мүмкін. Ал сіз дәл осы салаға қалай келдіңіз? Дәл осы салаға жалпы өзім дейтін колледж бітіргеннен кейін, орта оқу орнын бітіргеннен кейін бірден осы салаға келдім. Келгеннен кейін қызығушылығым артты, яғни бала кездегі арманым осы. Өзіміздің арнайы дәрігерлік сары сөмкеміз бар, соны көтеріп, осы алғашқы көмек көрсету. Осы салаға қызығып, бірден осында келдім. Мамандығыңыз несімен ерекше? Есімен ұнайды сізге? Мамандығым менің ең бірінші ерекшелігі бұл дейтін мысалы, бұлай салыстырып айтқанда, больницаларда деп айтады ғой мысалы, сондағы дәрігерлермен салыстырғанда біздің саладағы дәрігерлер, яғни көбіне осы төтінші жағдайларға көмек жасау, яғни сол ерекшелік бізде дейтін көбіне көлігіміз бар ғой, содан мініп түсіп, жүгіріп, оқиға орнына барастыру. Оқиға орнына жету, және де көптеген оқиғаларды көру ең ерекшелігі осы, және де сондағы зардап шеккен адамдарға алғаш көмек көрсету осы ерекшелігімен ұнайтмаған. Қандай да бір оқиға болмасын, ең бірінші сол жерге жететінде өздеріңіз енді түрлі жағдайларды көз көріп байқап жүрсіз ғой. Осындай бір жағдайлар сіздің нәзік жаныңызға бір ауыртпалық түсіретін кездері болатын шығар, иә? Жалпы енді басында ең алғашқы жұмысқа кірген кездері ондай болды. Бірінші көрген жағдайда кішкене қорқыныш, сасқалақтау болды, бірақ кейін тәжірибе арқылы осы салаға әбден сіңіп, үйренісіп кеттік десек болады. Нәзік жанды дегенмен де, бірақ андай оқиғаларды көргеннен өзің нәзік жанды екенін ұмытып кете жаздайсың кейбір кездері, бірақ өзім ұнатып, бала кездегі арманым болғасын, мен оны жақсы жеңіл қабылдаймын. Ер азаматтармен иық теңестіре қызмет атқару жүрсіздер ғой. Қанша дегенмен енді нәзік жанды деп айтамыз ғой. Ауыр құрал жабдықтарды, зембілдерді көтеру керек болады. Соның бәріне қалай төтеп бересіздер? Енді біздер дейтін оқыдық, өзіміз осы жұмысқа кірдік, кірерде білдік бұл жағдайларды қандай болатынын. Осыны біле тұра жасадық, бірақ өзіме ұнайтын болғасын, өзім сүйіп жасайтын жұмысым болғасын, ол маған түкте қиын емес. Талай жағдайлар болды, талай оқиға кезінде, төтінші жағдай кезінде зембілдерге бізде үлкен салмақты адамдарды, мысалы ер адамдарды салып береді, көтересін алға басып жүгіріп, машина жеткізіп, ең басты ол кісі. Әйел адам, ер адам деген жоқ қой, құтқарушылы барлығымыз бірдей істе. Иә, барлығымыз бірдейміз, барлығымызға бірдей болғасын жасауға міндеттіміз. Осындай оқыс оқиғаларда психологиялық ауыртпалыққа өзіңіз қалай төтеп бере аласыз? Енді не дегенмен қыз баласыз ғой. Иә, психолог төтеп бере аламыз, себебі біздер өзіміз осы саланы оқыдық, саланы оқығасын дәрігерлік деген мамандық
алып шыққасын, біздер бәріне дайын болып келдік. Және де өзімізге өзіміз психолог көмек бере аламыз. Енді отбасында, әулетте осы саланы, мамандықты таңдағандар бар ма? Иә, әрине мен... Кімдерге тұттыңыз деймін ғой? Иә, біріншіден осы дәрігерлік деген мамандыққа келу себебім ол дейтін анам. Түрткі болды. Мен өзім анам 6-шы емханада мергер болып жұмыс жасайды. Ол кісінің ақ қалат кигеніне және де алғашқы көмек көрсеткеніне мына екпе жасайды ғой, сонысын барлығына қызығып, мен де дәрігер боламын деп шешіп, оқуымды бітіріп осында жұмысқа кірдім. Яғни анама қарап бой түзедім дегендей, анама қарап қызығып келдім. Жергіл Асқарқызы, енді аға буын өкілдерінен тәлім алам деп отырсыз, жұмысқа деген қызығушылығыңыз, махаббатыңызды көріп отырмыз. Енді өзіңіз тұрмыстағы адамсыз ғой, үш баланы тәрбиелеп отырсыз, осының барлығына қалай үлгересіз? Үлгересіз. Әйел жанды айтады ғой, 40 жанды деп, әйел адам 40 жаны бар деп айтады. Яғни барлығына үлгереді, бірақ 40 жаны бар деп оның барлығына қатты берілуге болмайды. Өзінің денсаулығы бар дегендей, ең бастысы менің отбасым мені қолдайды. Мені қолдайды, себебі мен өзімнің сүйіп жасайтын жұмысым болғасын қолдайды. Бізде кей жағдайларда таңда, түнде тревога дейді ғой, сонымен шақырып алады, шақыртуларға шақырып алады. Сол кезде мен жолдасыма, балаларымды сен тапсырып, жұмысыма кете аламын. Яғни ол менің отбасымның маған қолдауы деп біле аламын. Зергүл Асқарқызы, қиындығы мен қызығы қатар жүретін қызметіңіздегі барша нәзік жандарға жайық жұртына айтар тілегіңіз болса, мархабат. Құрметті барша нәзік жанды арулар, аналарымыз, әжелеріміз, апаларымыз, сіңілеріміз, жалпы барлық қазақ елінің нәзік жанды аруларымызға ең басты тілерім денсаулық. Денің сау болса, барлығы болады. Ең бірінші деніміз сау болып, нәзік жанды дегенімізбен жанымыздың нәзіктігін сақтап, нәзіктігімізді қорғап жүрейік. Осы әр нәзік жанды әйел өзінің ерінің қасында нәзіктігін білдіріп, ең басы дені сау болып, отбасыларында аманшылық болып, балдардың қызығын көріп, жұмыстарын жемісін көріп жүре берсе деймін. Зергүл Асқарқызы, өзіңізді де төл мерекеңізбен құттықтаймыз. Алдағы уақытта да осы жауапты қызметіңізде адамдардың өміріне араша ашып болып, ел жұрттың алғысын арқалай беріңіз. Мереке құтты болсын. Рахмет. Қабыл алыңыз. Құттықтаймыз. Аха. Давно ли песни ты мне пела? Над колыбелью наклонясь. Но время птицей пролетело, и в детство нить оборвалась. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, мне снова детство подари. Довольна я своей судьбою, того, что пройдено, не жаль. Но как мне хочется порою вернуть безоблачную даль. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, мне снова детство подари. Минуты сказочные эти
навек оставлю в сердце я. Дороже всех наград на свете мне песня тихая твоя. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, мне снова детство подари. Поговори со мною, мама, мне снова детство подари. Нәзік жандылар қай салада болмасын, белсенділік танытып зор жетістіктерге жетуде. Әскери саланы жетік менгерген азаматшалар бүгінде аяулы жар, білікті маман, қамқор ана. Мұның бәрі әйел затының бойынан табылатын баға жетпес қасиеттер. Әскери өмірді әсем әнмен әрлеп жүрген ерекше мамандығы есі бүгінгі мерекелі хабарымыздың мәртебелі мейманы. Әскери қызметтің қандай екенін өзінен сұрап білейік. Айдана Қуандық қызы 55-17 әскери бөлімінің әскери оркестрінің аға маманы. Айдана ханым, қош келдіңіз, мереке құтты болсын. Енді әскер десе темірдей тәртіп пен қауіпті қызмет деп түсінетін қарапайым біздер үшін әскери оркестр өмірі назардан тыс құпия салалардың бірі десек болады. Қызметіңіз жайлы сөз өрбіткіміз келет. Әскери оркестрдің біз білетін оркестрден қандай айырмашылығы бар? Қайырлы күн. Ақжайық арнасы, көрермен, көктем мерекесі құтты болсын. Енді өзім туралы, мамандығым туралы айтатын болсам, мен Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің мәдениет және өнер факультетінің хореография бөлімін бітірген болатынмын. Соны бітіріп, қазіргі Манчик Мәметов атындағы номер 27-ші мектеп лицейінде хореограф мамандығын бойынша жұмыс атқардым, тәлімгерлік жұмыс жасадым деп айталамын. Сол осы ұстаздық жолға, ең алғашқы ұстаздық жолға келуіме әкем мен анам себепкер болды деп, септігін тигізді деп айталамын. Өйткені ата-анам ұстаз болған кісілер. Анам қазір зейнетте, зейнеткер үйде. Енді сол мектепте жұмыс жасап жүрген кездері Құрманғазы атындағы колледжде қосымша өзіме ұнайтын ұлттық аспапта білім алып, диплом алып шықтым. Сол оқып жүріп, жұмыс бабымен 55-17 әскери бөлімінің әскери оркестрына аға маман, аға сазгер жаңағы қызметіне жұмысқа орналастым 2015 жылы. Ұлттық аспапты ұлықтап жүргенсіз ғой. Музыкаға деген қызығушылығыңыз бала кездегі байқалған екен. Жалпы әскери оркестрдің бар екенін қайдан білдіңіз? Әскери оркестр былай негізі концерттерде, мейрамдарда көріп жүрдік. Өзім жанұямызда әкем кішкентай кезінен гитарада ойнайтын. Сол кішкентай кезімізден өнерге жақын болып өстік. Отбасылық ансамбль болдыңыздар ғой. Иә. Сөйтіп әкеміздің әнін тыңдап өстік деп айталамын. Қазір өзімнің ағам Аслан да, сіңілім Гүлдана да өз орталарында ән айтып жүр. Мен өзім қазір гитарада да ойнап, металлофонда да ойнап, арасында жеке ән орындап жүремін. Әрі әнші, әрі биші, өзің сегіз қырлы, бір сырлы болдыңыз ғой. Иә, рахмет. Сөйтіп, қандай жұмыс болмасын, қандай сала болмасын, әр саланың өзінің қиындығы да қызығы болады деп ойлаймын. Сол сияқты біздің әскери оркестр, ол тек қана аспапта, музыкада ойнауда ғана емес, сонымен қатар біздер әскери тәртіп, әскери жаңағы ережелерді сақтап, орындап жүрміз деп айталамын.
Білуімізше жылдасыңызда осы салада еңбек етеді. Әскери жандардың таныстығы қалай басталған еді? Мен алғаш жұмысқа 2015 жылы кірген кезде біздер как әріптес ретінде бірге жұмыс жасап жүрдік. Кейін бір-бірімізді танысып, білісіп, дос болып, сөйтіп отбасы құрдық. Екеуіңіз бірдей әскери салада қызмет етуіңіз отбасылық өмірде бір қолайсыздықтар тудырмайды ма? Жоқ, қолайсыздық тудырмайды. Барлығына... Қиын ба, әлде керісінше оңай ма? Керісінше оңай бізге бірге жұмыс жасаған. Үйге барғанда да жұмысты талқылайсыздар ма? Әлде үйге барғасын жұмысты ұмытасыздар ма? Жұмысты айтпаймыз дейсіздер ме? Жоқ, арасында болып тұрады, жұмыстың несімен айтамыз. Кейде үйде енді бала-шаға, отбасы. Ұл-қызды, бала-шағаны тәрбиелеудегі өзіңіздің ұстанымдарыңызды да айта отырсаңыз. Екі ұл, бір қызымыз бар. Үлкен ұлым 7-ші сыныпта. Екі кішкентайым, біреуі 1-ші сынып, біреуі қызым садикте, 3 жаста. Оларды да біздер үйде де әскери, папасы да өзімде кішкене тәртіпке сондай үйреніп қалғасын бекен, әскери мінезбен оларды жаңағы тәртіпке үйретеміз. Ұл қыздарыңыздың арасында әнге әуестігі, музыкаға қызығушылығы бар балаларыңыз бар ма? Иә, екінші ұлымда әнге деген, жаңағы өнерге деген қызығушылығы өте бар. Мысалы, телевизордан ән көріп атса, би көріп атса, бірге қосылып, ән айтып, би билеп, лесіп отырады. Өлеңдерді тез жаттап алады. Содан байқауымызға болады, өнерге деген өзінің құштарлығын байқап жүрміз. Әскери оркестр туралы айттыңыз, бірнеше аспапта ойнайды екенсіз. Енді әскери оркестрдің жетістіктері де мол сияқты. Бірталай қалаларға, іс сапарға да шығатын боларсыздар. Иә, біздің әскери оркестр ол тек қана жаңағы музыка аспапта ойнауда ғана емес, жаңа айтып кеткендей әскери тәртіп бар бізде. Және де Астана, жыл сайын бізде Астана қаласында өтетін әскери керней атты конкурсқа қатысып жүрміз, жүлделі орындарға ие болып жүрміз. Сонымен қатар Қазайын қаласында өткен әскери оркестрлер арасындағы фестивальға барып, өзіміздің өнерімізді көрсетіп келдік. Және де мен өзім бізде әскерде жаңадан келген сарбаздарға жаңа тәлімгерлік жұмыс жүргіземін. Оларды отан сүйгіштікке, төзімділікке, жаңағы бірлікке, достыққа үгіттеп насихат жұмыстарын жүргіземін. Ендігі жұмыс, өзімнің жұмысым өзіме қатты ұнайды. Мысалы, жұмыс жасап жүрген жерін өзінің екінші үйін болып кетеді деп айтады ғой. Сол сияқты мен өзімнің жұмысыма жақсы көңіл күймен, қызығушылықпен келемін деп айталамын. Айдана Қуандыққызы, енді әнге, биге жақын екеніңізді көріп біліп отырмыз ғой. Поэзияға да жақын сияқсыз. Өлең оқисыз ба? Иә. Жиі оқисыз ба? Ақын жазушылардың өлеңін мүмкіндік болса, бүгін мерекелі хабарда бір өлең оқып берсеңіз деген бұйымтайымыз бар. Айтып берейін, Мұқағали Мақатаевтың «Үш бақытым» деген өлеңі. Керемет. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенің. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбат тұрақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, таш жүректі тіліммен тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түнілсем де, қасиетті тілімнен түнілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсын ба, ойланбай-ақ кел тағы отал менен. Бәрекелді рахмет, нағыз әскери адамдардың патриоттық рухқа толы өлеңін оқып бердіңіз. Рахмет. Айдана Қуандыққызы, бүгінгі мерекеде айтар тілегіңіз болса мархабат. Құрметті көрермендер, арулар, сіздерді бүгінгі 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймын. Көктемдей жадырап, әрқашан жадырап, көктемдей жайнап, жадырап жүре беріңіздер. Амандық, саулық тілеймін. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын деймін. Айдана Қуандыққызы, өзіңізге де осы тілекті арнаймыз. Алдағы уақытта да әсем әндеріңізді әуелетіп, әскери өмірдің мәні мен сәнін арттырып, аман жүргейсіз. Мереке құтты болсын, ықылас күлімізді қабыл алыңыз. Құтты болсын.
Өмірдің әрбір белесін бағындырсам деп елесің. Теңізді арман тілектер үміттің тербеп кемесін. Сәуледен нұрлы таңдағы бақытым көтер алдағы. Алдамай алға жетелер арудың аппақ арманы. Мен әйелмін ару әлем, қолы мен бесік тербеткен. Әлемді сүйіп жақсы көрем, ғажайып сыйлар жер көкке. Тілегім ақпал арудың махаббат жатыр қаншама. Әлемі нәзік болса да ол шын бақыт сыйлар баршаға. Порой по жизни нелегко найти себя и выбрать путь, дойти до цели далеко. На полдороги не свернуть, пройти все трудности и преграды, чтоб воплотить мечту свою и получив судьбы награду. Я веру силой обрету. Я женщина, я мать, я мир, который я в руках держу. Дорога к счастью ориентир, по жизни я вперед иду. Ладони к небу простирая, в молитвах женщина сильна. В тревоге сердце замирает, желает мира всем она. Мне птица счастья улыбнулась, свое призвание нашла. Крылом любви лишь прикоснулась, и шанс судьба преподнесла. Проснувшись, радуюсь я солнцу, с надеждой в сердце я живу. И голос мой звучит, пусть звонче, мир воспевая доброту. Я женщина, я мать, я мир, который я в руках держу. Дорога к счастью ориентир, по жизни я вперед иду. Ладони к небу простирая, в молитвах женщина сильна. В тревоге сердце замирает, желает мира всем она. Ведь сила женщин вопреки не даст упасть, есть сердце стук. La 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 la
Қадырлы көрермендер, шуақты мерамға арналған арнайы хабарды одан әрі жалғастырамыз. Дәл қазір студия меймандары облыстық полиция департаменті тәрбие және кадр жұмысы басқармасының инспектор-психологы Гүлнәр Сағынғалиева және Орал қаласындағы 55-17 әскери бөлімінің тәрбие және әлеуметтік құқықтық бөлімшесінің аға маман нұсқаушысы Азиза Ұзақбаева. Құрметті меймандар, қош келдіңіздер. Мерекеміз құтты болсын. Енді қазіргі таңда психолог мамандар сұранысқа ие ғой. Қай жастағы адам болмасын, психологтың көмегіне жүгінетіні белгілі. Енді әскери психологтардың негізгі қызметіне, міндетіне тоқталайықшы. Рахмет шақырғандарыңызға. Психолог маман ретінде біздің жұмысымызден жаңа келген сарбаздарды сараптау, мінез құлқын ерекшеліктерін анықтап, және олардың қабілетіне қарай бөліністерге бөлеміз. Сондай қызметтер атқарамыз. Сонымен қатар өзіміздің жұмыстастарымыздың қасиеттерін, болмысын ашып, сардалауға сондай жұмыстар атқарамыз. Зерттейміз былай айтқанда. Өте жақсы, Нұрмасотқызы. Рахмет осылай шақырып бізді құрметтеп отырғаныңызға осы мереке алдында. Бізде енді құқық қорғау саласында психологтың міндеті кішкене ерекше. Байскаларға қарағанда бізде кішкене айырмашылығы бар. Ұжымдағы ахуалды зерттейміз, оның деген тұрақтылықта қамтамасыз етеміз. Ең маңызды бізде именно сол полиция қызметкерлерін стресстан қалай шығу, өзін қалай сақтау, соған үйретіп жұмыс істеп кетеміз сол. Жұмыстарыңыз оңай емес қой. Полиция қызметкерлеріне шын мәнісінде психологтың көмегі көп керек болатын кездері жиі болатын шығар. Дұрыс айтасыз. Қаңтар оқиғасында да атап кетсек, сол жалпы республика бойынша психологтар сол қаңтар оқиғасынан кейін көп жұмыс істеп. Консультация өткізіп, коррекция өткізіп, стресстан кісілерді шығару талабынан сондай көп-көп жұмыстар өткіздік. Азиза Әлбекқызы, білуімізше, өзіңіздің жолдасыңыз да әскери адам. Жұмыстағы темірдей тәртіп отбасыда бала тәрбиесіне келгенде қатаңдық танытатын тұстар болмай ма? Рахмет сұрағыңызға. Жолдасым да әскери адам. Ең басы сол адамның жұмысқа сүйіспеншілігімен мен сол салаға келдім деп айтсам болады. Үйде әскери адам болғандықтан үйде тәртіпте болады, бірақ қатаң болмайды. Балаға келгенде өте балажан. Ең басы деген отбасылық құндылықтарға көп мән береміз өзіміз отбасымызға. Гүлнәр Мақсатқызы, енді сіздің ағаларыңыз осы ішкі істер органда қызмет атқарады екен, солай ғой? Иә, дәл солай. Мен үлкен ағаларым, туысқандарым бірнеше құқық қорғау органдарында жұмыс істейді, бірнешесі зейнетке шықты. Соларға қарап, солармен мақтанып, соларға қызығып мен де осы салаға келіп қалдым. 2004 жылдан бастап осы жұмысты атқарам. Жаңа айтып қалдыңыз ғой, енді жолдасым да әскери адам деп. Енді отбасында жұмысты талқылайсыздар ма? Әлде жұмыс тек сол қызмет орнында қала ма? Екеуміз енді жұмысымыз екі сала. Ол әскери бөлімде, мен тәрбие жөнінде бөлімде, екеуміз жұмысқа бірге кіргенмен, бірге шығатынымыз болмаса, негізі екеуміз жұмыс тәртібіміз де, бәрі басқаша, бағыттарымыз әртүрлі. Біз соған да қуанамыз. Өйткені ортақ тақырып болмайды, үйде жұмыста талқыламаймыз мүлдем. Өйткені біз үйде балаға көп көңіл бөлеміз, өз-өзімізді қалыпқа келтіруге көбіне соған көп күш жұмсаймыз. Себепті үйде жұмыс талқыламаймыз. Гүлнәр Мақсатқызы, жаңа ағаларыңыз да осы салада еңбек ететінін айтып қалдыңыз ғой. Енді үйде ұл қыздарыңыз, бала шағаңыз осы ана сіздің жолыңызды қуамыз десе, не айтар едіңіз? Ең үлкен мен жетістігім ол үш ұлым. Үлкен ұлым Данияр уже өзінің өмірлік жолын тапты, оқуын бітіріп дизайн саласында жұмыс істеп жатыр. Екі кіші балам Байсұңқар мен Мадияр әлі мектеп жасында. Олар енді қандай жолын таңдайтынын енді уақыт көрсетер. Бірақ ортаңғы кіші балам анда сонда айтып, мен де полиция болам деп сондай сөздері айтып қалады. Оны енді уақыт көрсетер. Әскери адамдардың өздері психологтардың көмегіне қаншалықты жүгініп жатады? Бізде деген көбіне жұмыс деген екі бағытта, және сарбаздар, және әскери қызметшілер бағытында екіге бөлінеді. Сарбаздар енді түсінікті, олар өздерінің үйлерінен келгеннен кейін әскери тәртіпке енді үйреніп отырған бейімделу. Ең басы бейімделумен жұмыс жасаймыз. Ал өзіміздің әріптестерімізбен отбасылық мәселелер туындағанда, ішкі құлдырау болған кезде, сондай кезде өздерінің ұсынымдарымен келеді
ондай болады оны жағдайлар. Енді Гүлнар Мақсот қызы, Азиза Әлібек қызы, таңдаған салаларыңыз оңай емес. Жұмыстың қиындығын тікелей білмесек те, іштей бір сезіп отырған сияқтымыз. Осы орайда ер азаматтар, өздеріңіздің жолдастарыңыз қалай қабылдады осы қадамдарыңызды? Енді оңай болған жоқ, бірден айтып кетейін. Мені езі ең басты оқу орын аяқтағаннан кейін ішкі істер департаментіне жұмыс, алтай жұмыс жасаған болатын. Сол уақытта жолдасым екеуміз танысып, маған талап қойған, осы салада жұмысын жасайсың, или тұрмысқа шығасың деп. Мен отбасылық өмірді таңдадым, өкінбейм, өте жақсы сәтті деп ойлаймын енді. Содан кейін біраз уақыттар мен... Бәрібір көндіргенсіз ғой. Аха, көбіне андай формаға қызықтым. Форма киген, өзім сол, жүрегім сол саланы қалады. Жылдар өте келе жолдасым түсінді, көрді, қызығушылығымды байқады. Содан кейін осындай жұмысқа ұсыныс түскен кезде тапсыр көр, конкурс жүзінде болды. Тапсыр көр өтіп отырған жағдай болса, реніш болмайды. Онда жұмыс жасайсың, ал өтпей жатқан болса, бұйырмағаны деді. Сосын білмей ойланып, өзі ұсынғаннан кейін барып тапсыр көрдім. Құдайға шүкір өтіп, қазір қызмет атқарып жатырмын. Бірден көндіру оңай болған жоқ енді. Құрметті меймандар, бүгінгі мерекеге орай айтар ақжарма тілектеріңіз болса? Құрметті арулар, аналар, бүгінгі мерекеңіз құтты болсын, көктем мерекесі денсаулыққа келсін біріншіден, отбасылықта сізде амандық болсын, береке болсын, осы рұқсат болса, осы сәтті пайдалана отырып, өзімнің анама ерекше тілек айтқым келіп тұр. Имашева Меруерт Қабдыкенқызы осыншы мектепті біршама жыл атқарған, басқарған, қазір зейнетке шығып, немерелерін бағып, бізге көмектесіп жүр. Сол анамызға рахмет айтамыз, денсаулық тілейміз, өте жақсы көреміз деп айтқым келіп тұр. Рахмет сізге. 8 наурыз өте әдемі мерам, арулардың мерамы. Бәріміз әрқашан құлпырып, гүлдей болып, жарқырап жүре берейік. Ең бастысы деніміз сау, аман болайық. Бәрекелді, өздеріңізді де төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Алдағы уақытта да тұрмыстарыңыз келісті, жұмыстарыңыз жемісті болғай. Гүлдей жайнап жүре беріңіздер. Біздің құттықтауымызды, ықылас гүлімізді қабыл алыңыздар. Мейрам құтты болсын. Рахмет. Құттықтаймыз. Рахмет.
Мамандықты дұрыс таңдаған адам ешқашан өзіне деген құрметі мен сенімін жоғалтпайды. Ал өз ісінің үздігі атану екінің бірінің маңдайына бұйырмаған бақыт. Жалпы ең бастысы қызығушылықпен, асқан ықыласпен атқарылған әрбір еңбек ер немесе әйелге тән деп бөлінбеуге тиіс. Бүгінгі қонағымыз Жанар Чапайқызы, сол сирек бақытқа ие жандардың қатарынан деп білеміз. Ол Орал қалалық полиция басқармасы көші-қон қызметінің бастығы лауазымын абыроймен атқарып жүрген жан. Құрметті Жанар Чапайқызы, қош келдіңіз, мереке құтты болсын. Енді байқасаңыз, әдетте қыз балалар кесте тігіп, дәмді тағам пісірумен кішкентай кезімізде бір айналысып жатамыз ғой. Ал өзіңіз осындай бір қатаң заңға билейтін әскери салаға бет бұрдыңыз. Неліктен осы саланы сіздің жан дүниеңіз қалап таңдады? Бүгінгі мереке құтты болсын. Енді оқуымызды бітіргеннен кейін техникумда оқып, одан кейін басқару институтының құқықтану мамандығын тәмамдағаннан кейін осы салаға жұмысқа келуге бет бұрдық. Енді бұл ішкі істер органдарына жұмысқа кірудің бірден бір себебі өзімнің жанұямдағы үлкен ағам болатын. Сол кісінің айтуымен осы салаға келіп 2000 жылы, қазіргі таңда 24 жыл ішкі істер органдарында қызмет істеймін. Осы соңғы лауазымымда 2022 жылдың шілде айынан бастап тағайындалдым. Негізгі міндетім енді халықпен жұмыс жасау, көші-қон қызметі деп айтып отырғандай, халықпен тығыз байланыстамыз, азаматтарға жеке куәліктер беру, құжаттандыру, мүмкіндігі шектеулі азаматтарды құжаттарына рәсімдеу, сонымен қатар шетелден келген шетелдіктердің әртүрлі жаңаға азаматтық беру, тұрақты тұруға рұқсаттарын беру осы біздің бөліммен рәсімделеді. Енді жұмысыңыз өте жауапты, оны біліп байқап отырмыз. Кейінгі бірер жылда геосаяси жағдайға байланысты жұмысқа да ауыртпалық еселенген сияқты, өйткені елге келушілердің қарасы өбейді, солай ғой? Әрине, біздің жұмыстарымыз халықпен тығыз байланысты болғаннан кейін жауапты әрі де заңды шешіммен қабылдану керек. Ішкі істер органдарындағы әрбір қызметкердің алдына қойған мақсаты да осы заңды жеке тұлғаның келген әрбір өтінішін дұрыс қарап, дұрыс жауабын беріп, сол кісілердің келген мәселелер бойынша оң жауап беру. Жанар Чапайқызы, егер осы саланы таңдамағанда, қай саладан өзіңізді көре алатын едік? Қай сала өзіңіздің жаныңызға жақын? Бухгалтерлік есеп бойынша мамандық тоже бірге тұспа-тұс келіп тұрған осы салаға бет бұрдық. Меймандарымызға қоятын дәстүрлі сұрағымыз бар. Жалпы үй мен түздің шаруасын қатар дөңгелетіп отырғасын жерде, осы үйдің де жұмыстағы қызметті де қалай қатар атқару жүрсіздер, қалай үлгеріп жүрсіздер деген сұрақ бар. Сұрағыңыз өте орынды. Енді полиция қызметкері болғаннан кейін өзіңде үлкен жауапты іс. Біздерде мерекелік күндерде қатаң тәртіпке күшейтіледі. Сол кезде біздер таңмен кешке дейін демалыс күндері жұмыс орнымызда боламыз. Енді жанұямызды да, жұмысымызды да бірге алып жүрміз. Әйел адамы болғаннан кейін бәріне үлгеруге тырысамыз. Мамандық таңдалғаннан кейін, адал жасап, еңбегін жегеннен кейін енді әйел адам қырық жанды бәріне де үлгереді деп ойлаймын. Қанша жерден қырық жанды болса да өзіңіз айтып отырсыз ғой, енді мереке кездері басқа сала мамандары керісінше демалатын болса, сіздерде жұмыс одан сайын күшейеді. Сондай кездерде бір сағыңыз сынып, еңсеңіз түскен сәттер болды ма? Қайдан ғана келдім осы қызметке деп? Кей кезде болатын шығар, бірақ енді біздер отан алдында ант бергеннен кейін, осы қызметке жауапты болғаннан кейін жауапкершілікпен алып жүрміз. Отбасылық қолдау сезіледі, солай ба? Әрине, отбасылық қолдау сезіледі. Жанұямда ондай ішкі істер органдарында жұмыс жасайтын ешкім жоқ. Енді осы болашақта өзімнің ұлым осы мамандықты таңдайын ба деген ойы бар. Не айтар едіңіз, қарсы болмайсыз ба? Қолдайсыз ғой? Әзірше ойланып жатырмыз. Енді өзі таңдап тұрғаннан кейін әлі ойдың үстіндеміз. Әрине, абыройлы міндет қой.
Бүгінгідей нәзік жандылар мерекесінде қызметіңіздегі ер азаматтар тарапынан әрқашанда бір ықыласқа, құрметке бөленіп жататын шығарсыздар. Бүгінгі күні сіздің қызметіңіздегі ер азаматтар сіздерді, әйел адамдарды қуанту үшін қалай дайындалады? Жеке құрамым 20 қызметкерден тұрады. Оның ішінде 17-сі әйел адам, 3-і ер азамат. Өзіміздің ер азаматтарымыз аз болса да, біздерге ол күні өте жақсы көңілдерін білдіреді. Әр қызметкерге гүл шоқтарын, бір дана ғана емес, бір гүл шоқтарын сол 17 қызметкердің әр қайсына сол күні көңілдері көтерілсін деп мерекелік жаңағы кештер ұйымдастырады бізге. Енді кештемекші тек құттықтаулар, ер азаматтар өзімнің жеке құрамында аз болғанмен, бірақ бізді қуантуға әр кезде әзір. Жалпы ішкі істер органдарында да осы мереке қарсаңында мерекелік жаңағы концерттер болып тұрады. Полиция департаменті бастықтарының жаңағы атынан жаңағы мерекелік құттықтаулар болады, марапаттар болады. Осы мерекеде марқайып бір қуанып қаламыз. Иә, осы орайда сіздің есіңізде сақталған қандай бір ерекше құттықтауды айтар едіңіз? 2 жыл бұрын қарсаңында мен Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің марапатын алған болатын, полиция қызметкерінің үздігі деген. Осы да бір ерекше сый болды деп ойлаймын. Бәрекелді. Енді жаңа Жанар Шапайқызы айтып отырсыз ғой, бөлімде бірнеше ер азамат бар. Енді өзіңіз бастық ретінде оларға бұйрық бересіз, қатаң талаптар қоясыз, онсыз болмайды ғой. Енді үйге барғаннан кейін де осы мінезіңізбен үйдегілерге қаталдық танытып жатпайсыз ба? Үйге барғанда өзгересіз ба? Әрине, үйге барғанда талап басқаша, жұмыстағы талап басқаша. Енді үйде жанұялық жағдай болғаннан кейін кәдімгідей үйдің шаруасымен айналысып, жұмыстың шаруасын қоспаймыз. Жанар Чапайқызы, барша асыл аруларға білдірер ақ жарма тілегіңіз болса, мархабат. Рахмет көп-көп. Біріншіден енді бәрімізде халықаралық әйелдер күнімен ең алдымен аналарымызды, әжелерімізді, нәзік жандарымызды, қызметтес арулардың барлығын осы күнгі мерекемен құттықтаймын. Әр отбасына амандық, денсаулық, еңбектері табысты, жемісті болуын тілеймін. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш, мерекелік күндеріміз көп болсын. Мәргелді, өзіңізге де осы тілекті арнаймыз. Көші-қон саласындағы жауапты қызметіңіз алдағы уақытта да жемісті болғай. Мереке құтты болсын. Рахмет. Құттықтауымызды, гүлімізді қабыл алыңыз. Рахмет көп-көп. Yeah.
Мерекелі хабарымыздың меманы Орал қалалық қорғаныс істері жөніндегі бөлімнің кезекші инспекторы Аида Зұлғарина. Аида Әлімжанғызы, қош келдіңіз. Бүгін мереке, бүгін қуаныш, осынау атаулы күні өзіңізді жұмыстан демалдырғымыз ақ келер еді. Қолдан келмейтін секілді себебі жаратылысы бөлек, өзіңіздей нәзік жанның әдетте ерлерге тән мамандық иесі болып қызмет етуін бүгін айтпай қала алмаймыз. Өзіңіздің қызметіңіз жайлы сөз қозғасақ. 2007 жылы жалпы орта мектепті бітіріп, 2007 жылы Жаңғырхан атындағы аграрлық техникалық университетіне түстім. Сузан қарулы күштер қатарына 2016 жылы шақыртылдым. Осы қарулы күштер, қарулы күштер де жасап жүрген ең бірінші лауазымым, ол әскерден тыс даярлық бөлімшесінің бастығы. Осы салада жұмыс жасай отыра, көптеген оқу орындармен, колледждармен жұмыс істеген болатын біз. Және де бізге әскери институттарға балаларды жасақтадық. Әскери техникалық мектептермен жұмыстандық. Және осы салада жүрген кезде қарулы күштерінің бас штабынан ең бірінші немді алған болатынмын. Алғыс хатыңыз алған? Алғыс хатымды алған болатынмын. Енді осы мамандық, осы қызмет сізді несімен баурап алды? Жалпы бала күнгі арманыңыз бе? Ең бірінші негізі өзім ерлермен жақсы тіл табысатынмын. Және де осы салада өзіме ұнайтын, бұрында ойлайтын едім, кішкентай бала кезімде әскерге осы қыздарды ала ма деп, сондай бір арманмен өсіп осы қызметке келдім. Мәншік Мәметова, Әлия Молдағұлова, батыстың батыр қыздарына еліктеп өстім дейсіз ғой. Иә, солай да болады айтуға. Жалпы сақшы мамандығына қажетті қасиеттер қандай болу керек? Не дегенмен өзіндік бір ұстанымдары болады ғой? Ең бірінші осы әскерде темірдей тәртіп бар. Демекші тек осы отан сүйгіштікке өз антымызға адал болып, осы халыққа қызмет атқарып. Енді қызметіңіз өте жауапты ғой. Уақытпен санаспайсыздар, жеке өмірге уақыт табыла ма? Жеке өмірге уақыт көп уақытымызды жұмыста өткіземіз. Әрине. Үйден көрі жұмыста көп болатын шығарсыздар. Кезекшілік бар, өзіңіз кезекші инспекторсыз. Жалпы көп мамандықтың қызығы мен шыжығы қатар деп айтамыз ғой. Өзіңіздің ауыр тұстары қандай, жеңіл тұстары қандай болса әрине. Ауыртпалығы болғанда әлде ол адамның өзіне байланысты ма? Иә, өзімізге байланысты. Өзіме осы сала ұнайды. Ауырлығын да, жеңілдігін де көтеріп, осылай отанға қызмет атқарып жүрміз. Бәрекелді. Әскери қызмет абыройлы міндет. Осы орайда жұмыс барысында бір жарқын жетістіктер, әдемі естеліктер, тарихи оқиғалар аз емес шығар? Иә, айта кетсек, 2017 жылы осы әскери қарулы күштерге шақыртылған жылдары как раз бірінші жетістігім ол Астана қаласында өткен 2017 жылы қарулы күштердің 25 жылдығына Ұлы Отан соғыс күніне арналған әскери шеру өтті Астана қаласында Қазақ елі алаңында. Осы әскери шеруге қатысып, бізге арнайы 3 ай дайындықтан өттік. Және осы үстімдегі арнайы форманы өлшемдерімізді алып, арнайы бізге сыйға тартқан болады. Ол әскери шеруге, оның үстіне мерейтойлық шеруге екінің бірі қатыспайды ғой? Бізде департаменттің артынан екі қыз шыққан болатын біз. Осы 150 қыздың арасында осындай бізге осы арнайы форманы, ол тек торжественный мерекелік жағдайда киілетін форма. Ең бірінші лауазымды атқарып жүрген кезде
әскери институттарға балаларды 100% алға қойған қорғаныс министріміздің алға қойған тапсырмасын орындау мақсатында әскери институттарға баланы 100%-ға жасақтағаным үшін қарулы күштердің бас штабының бастығынан ең бірінші алғыс хатымды алған болатынмын. Бәрекелді, ұзағынан болғай. Мерекелік тілегіңізді жолдасаңыз. Барлық аналарымызды бүгінгі 8-ші наурыз мерекесімен құттықтаймын. Дендеріне саулық, құлпырып жүре беруін тілеймін. Бәрекелді, Аида Әлімжанқызы, біз де сізге осы ақжарма тілекті арнаймыз. Алда уақытта да жауапты жұмысыңыз жемісті болғай, мерекеңіз құтты болсын. Ықыласымызды, құттықтауымызды, гүлімізді қабыл алыңыз.
басқарушы болу оңай сала емес. Оны менгеру үшін талай тосқауыл, кедергілерден өтудің өзі аздық етеді. Эмоционалды тұрғыдан басқа әйел құтқарушылар ерлермен салыстырғанда физикалық жағынан да әлсіздеу келеді. Ал мерекелі хабарымыздың кезекті құрметті қонағы Нұрлы Максимқызы. Ол Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің жедел құтқару жасағының бас құтқарушы психологы. Нұрлы Максимқызы, студияға қош келдіңіз. Мерекеңіз құтты болсын. Енді өзіңіз жақсы білесіз, адамның өзінің күшін бағалауы мен оны ақылмен басқаруы қызмет жолында маңызды рөл атқарады. Және сіздің таңдаған мамандығыңызға осы қабілеттер ауадай қажет. Осы туралы бастасақ. Әрине, дұрыс айтасыз. Құтқарушы болу өзім мамандығымды мен мектеп кезінен, кішкентай кезімнен осы мамандыққа жақын болдым. Мектеп бітірген кезде осы адамдармен қарым-қатынас жасау, адамдарға көмектесу маған кішкентайымнан өте ұнайтын. Ең бірінші мен дәрігер болғым келді, одан кейін мұғалім болғым келді. Енді қазіргі таңдаған мамандығым сол мұғалімде, дәрігердің де бойында бар қасиет, сабырлылық, ұстамдылық, адамға көмекке келу. Осы мамандықты мектеп бітіргенде 11-ші сыныпта таңдадым. Өзіме осы шешімге келіп, жаңадан ашылып жатты біздің мамандығымыз. 98-ші жылы осы Орал қаласының пединститутты бітіріп, алғаш мектепке орналастым жұмыс қызметімде. Мектепте 10 жылдан астам қызмет атқарғаннан кейін осы салаға жұмысқа орналасып, қазіргі уақытта осы төтенше жағдайлар қызметінде еңбек етіп жүрміз. Енді мектеп кезінде түрлі салаларды меңгерсем екен деген ой болды деп жатырсыз ғой, дегенмен де осы әскери салаға бет бұрдыңыз. Мүмкін отбасыңызда әскери адамдар болды ма? Неліктен осы саланы таңдауыңызға кім себепкер болды? Ең бірінші әрі ұстазым, әрі қолдаушым болған, анамның тарапынан да көп ықпал болды. Одан кейін отбасымда өзімнің қызым Назерке есімді, ол да маған қарап бой түзеп, осы кішкентайынан бері менің жұмыс қызметіме жақын болды. Әр қашан мен қасымда жүреді, көмектеседі, қызығушылық танытып, жаңағы мен жұмысыма байланысты көп сұрақтар қойып. Сонымен мектеп бітірген кезде өзінің таңдауы да солай болып, осы мамандықты таңдайым деп тоқталып. Сіздің жолыңызды қуды ғой? Иә, менің жолымды қудым дегенде өзінің таңдауы солай болды, өзінің қызығушылығы басым болды. 2018 жылдан бері екеуміз бір салада қызмет еттік. Төтенше жағдайлар қызметінде ағымдағы жылдан бастап менің қызым өзі отбасы жағдайына байланысты отбасын құрт, балалы болды. Қазіргі жағдайда жаңағы балалар ауруханасында өзінің мамандығы бойынша қызметін атқарып жатыр. Нұрлы Максимқызы, мамандық адамды тәрбиелейді деген оймен келісесіз бе? Жалпы өзіңіздің тұлға болып қалыптасуыңыз жолында қызметіңіз қаншалықты әсер етті? Қызметім мінез құлықты тәрбиелеуде ең бірінші енді адамның темпераментіне де байланысты ғой, мамандыққа жақын болып келеді. Мен өзім мектеп кезінен жаңағы флегматик, меланхолик, ары қарай осы қызметіңе байланысты өзіңді тәрбиелеуге болады. Мінез жүре бара қалыптасады деген сияқты. Әр қызметте, әр салада өзінің тәжірибе жинау арқылы өзіңді тәрбиелеуге, икемдеуге болады. Егер таңдаған мамандығың өзіңнің қызығушылығыңмен, енді жан дүниеңмен таңдаған мамандығың болса, ары қарай өзіңді сол салада тәрбиелеп жетілдіруге үлкен мүмкіндіктер көп, және де өзіңді тәрбиелеп алуға болады. Иә, қазір бас құтқарушысыз, жалпы құтқарушының бойында қандай қасиеттер болған жөн деп есептейсіз? Ең бірінші салмақтылық. Құтқарушылардың бойында кез келген жағдаймен бетпе-бет келеді. Құтқарушылардың жұмысы өзі сондай, кез келген жағдаяттар. Ол кез келген адамның, жеке тұлғаның, құтқарушының жаңағыдай күйзеліске келуіне, жаңағыдай үрей, қорқыныш сезімдерінің бой алдыруына тура келеді. Сондай кезде
ең бірінші салқын қандылық, ұстамдылық. Енді төтенше жағдай саласына алғаш келген сәтіңізбен қазіргі аралықта жиған тәжірибеңіз бай ғой енді. Айырмашылық жер мен көктей шығар. Төтенше жағдайлар қызметіне келмес бұрын мектеп саласында қызмет жасадым, педагог, психолог болып. Одан осы 2018 жылдан бері Орал қаласына келіп, осы қызметке орналасқаннан кейін бағыты өте жауапты. Бұрын енді балалармен жұмыс істейтін болсаңыз, енді халықтың әр санатымен, үлкен кішімен бірдей. Бұрын мектепте балалармен жұмыстандық, қазір енді бұл салада ең бірінші біздің мақсатымыз төтенше жағдайлар болған кезде шығуларға шығу, үлкен төтенше жағдайлар болған кезде, немесе адамның өміріне қауіп төнген кезде, дүние мүлкіне қауіп төнген кезде, және де жаңағыдай төтенше жағдайлар орын алған кезде біз жаңағыдай үлкен шығуларға шығамыз. Сол кезде жаңа адамдарға, зардап шеккен адамдарға көмек көрсету бағытында жұмыстанамыз. Иә, енді психолог болу бұл адам жанын кітапша оқу ғой. Алдыңыздағы адамның ешкімге аша бермейтін ішкі құпияларымен сұхбат құру, иә, сол бір жандардың ішкі әлеміне бойлаған кезде өзіңіздің әлеміңізге бір ауыртпалық түсірер жайттар бола ма? Әрине болады. Кез келген адаммен жаңағыдай қиыншылыққа түскен, зардап шеккен адаммен адамға көмекке келген кезде жаңағыдай өзіңді өзің қорғап, алыстатып, жаңағыдай қорғана алмайсың, себебі оны жаңағыдай зардап шегуші сезінсе, ол уже сіздің көмек... әңгіме жараспай қалады. Иә, әңгімеңіз жараспай қалады, немесе берген көмегіңізден ешқандай пайда болмайды. Ондай жағдайлар орын алады. Одан бұндай жағдайлардан кейінде біз психолог бола тұра өзіміздің әріптестерімізбен бірге жаңағыдай психотерапия болады, өзімізді өзімізге қалыпқа келтіруге бір-бірімізге қолдау көрсетеміз, жұмыстанамыз. Нұрлы Максимқызы, бүгінгі мерекеде барша нәзік жандарға айтар тілегіңіз болса? Барша қазақстандықтарға, барша аналарға, қыздарға, әйел қауымына денсаулық тілеймін, үлкен денсаулық осы өмірде. Отбасында, жұмыста болсын, әрқашанда тек көңілдері шат болып, жұмыстарында жетістікке жетіп, еңбекте, отбасында тек бақытқа, қуанышқа бөленіп, әр әйел адам бақытты бола берсін. Нұрлы Максимқызы, өзіңізді де құттықтаймыз. Алда уақытта да үйдің де түзінің де шаруасын қатар дөңгелете беріңіз, еңбегіңіз елене берсін, мейрам құтты болсын. Біздің құттықтауымызды қабыл алыңыз. Рахмет. Бақытым байлығымсың,
Шапжарық ай күнімсің, топтынық айданамсың. Аяулана, бақытым байлағамсың. Шапжарық ай күнімсің, топтынық айданамсың. Бүгінгі мерекелік хабарымыз нардың жүгін нәзік иығына арқалаған бұрымдыларды құқық қорғау, заң, қауіпсіздік қызметінің түрлі саласынан кездестіруге болатынын тағы бір дәлелдеп берді. Қиында жауапкершілігі мол қызметтегі кейіпкерлеріміз отбасында аяулы ару, асыл жар, ардақты ана. Я, қызметтен шаршап келгендеріне қарамастан, олар отбасының асуын әзірлеп, жақын жандармен өткізген әр сағатты ерекше бағалайтын жандар. Бүгінде ешбір саланы әйелсіз елестету мүмкін емес. Әйел заты жүрген жерде тиянақтылық бар, жылу мен жайлылық бар. Мен қазақ қыздарына қайран қалам деген осы екен ғой. Олай болса, аналар мен аруларды, апа қарындастарымызды көктемнің шуақты мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Жүздеріңізден шаттық нұры кетпесін. Аман сау болыңыздар.
жаным, елдің де сәні, ердің де сәні, әйелде. Әлде әні, сәбидің нәрі, әрідің мәні, әйелде. Әйел ару, әйел жар, әйел ана әлемге. Әйел дастан, әйел жар, гүл сүйлайық әйелге. Әйел ару, әйел жар, әйел ана әлемге. Әйел дастан, әйел жар, гүл сүйлайық әйелге. Әйел ару, әйел жар, әйел ана әлемге. Әйел дастан, әйел жар, гүл сүйлайық әйелге. Әйел ару, әйел жар,